Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қаңтар айының тағы бір күнін қарсы алып отырмыз. Біз әдеттегідей таңғы 7-ден бастап өздеріңізді жағымды жаңалық, әсем ән, түрлі кеңеспен ұйқыларыңыздан оятамыз. Есенсіздер ме, қымбатты көрермен? Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таң Шолпан бағдарламасы. Алдағы 3 сағат көлемінде тек көтеріңкі көңіл күй сыйлаймыз деген ниетіміз бар. Қайырлы таң, қайырлы таң, қымбатты көрермен. Барша қазақстандықтарды бүгінгі күннің сәттілігін алсын деген тілегі айтамыз. Бүгін қаңтар айының 28-ші жұлдызы, күн дүйсенбі. Жаңа жұмыс аптасы жағымды жаңалықтармен қуантсын. Әрі өте сәтті басталсын деген тілек білдіреміз. Иә, әріптестер, халықпен амандасып, жаңа күнді өзгеше ырғақпен бастап та кеттік. Енді дәл осы тұста әсем ән тыңдап, көңіл көтеруге шақырамын. Қосыламын, тыңдайық. Қадірлі көрермен, әсем ән бойыңызды сергітіп, көңіл күйіңізді көтерді деген үмітпен біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бүгін көретін қызықты тақырыптарға қысқаша шолу жасайық. Олай болса, экранға назар салыңыздар. Таң Шолпанмен бірге болыңыздар. Тәртіп сақшыларының қызметіндегі жаңашылдық пен халықпен жұмыс істеудегі қазіргі критерийлер қандай? Оны бүгінгі шығарылымнан біле аласыздар. Биыл Қазақстан Республикасы президентінің бастамасымен жастар жылы жарияланды. Еселі еңбегімен танылып жүрген жастар үшін ол жаңа мүмкіндіктерге жол ашары сөзсіз. Үйде сыйлық салуға арнайы шағын сөмке жасаудың құпиясын білесіз бе? Лайфхак айдарын өткізіп алмаңыз.
Көше билерінен өткізілетін жарыс алғаш рет қалай пайда болған еліміздегі жаңа бағыттың дамуымен арнайы бейне топтамада таныстырамыз. Елбасы жолдауына сәйкес құқық қорғау органдарының қызметінде реформа жүргізілді. Ол жайлы қонақжай студиямызға келетін арнайы мейман әңгімелейді. Міне, қымбатты көрермен, осы және өзге де қызықтар жөнінде бүгінгі шығарылымнан көре аласыздар. Ал дәл қазір баршаңызды таңғы ас айдарын көруге шақырамыз. Өткені әріптесіміз Сымбат Санатқызы жармадан дәмді ботқа әзірлеу жолдарын көрсетеді. Экранға назар салыңыз, астарыңыз дәмді болсын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, эфирде таңғы ас айдары. Өздеріңіз білетіндей, адамның ағзасына мейіз және осындай грек жаңғағының пайдасы өте мол, әсіресе ағзадағы гемоглобинді көтеруге. Бүгін біз таңғы ас айдарында өздеріңізбен Маржан ханым екеуіміз осындай грек жаңғағы және мейіз қосылатын тағам түрін әзірлеп көрсетеміз. Өзіңіз айтып кеткендей, Сымбат ханым, бүгін ұнтақ ботқасы болады. Өте дәрумендерге көп пайдалы және бұл да өте тез таңғы асымыз. Ол үшін бізге сүт қажет, қан қажет, тұз қажет, ұнтақ жармасы, мейіз және грек жаңғағы қажет. Ол үшін біз бірінші сүтті өзімізге құйып аламыз жасымызға. Оны құйып алған соң етамызға салып керекті ұнтағымызды аламыз. Алдымен біз ұнтақ жармасын салып, сүтті кішкене қоюланғанша үзбестен қозғап тұрып қайнатамыз, иә? Иә. Мен өзім қантты жақсы көргендіктен кішкене көптеу салайын. Әркімнің өзінің талғамына орай. Құрметті көрермендер, әркім өзінің жаңағы талғамына орай біреу майлы тағамды ұнатады, немесе кейбіреуге ол ұнамайды деген сияқты. Сармай қоссаңыз да болады. Иә, біреуге қатты ұнамайды, бірақ біз кішкене дәмі жақсы болу үшін сары майды салып жібердік. Және өзімізге керекті мөлшерде біз мейізімізді және жаңғақты алып, жаңғақты майдалап жіберсек те болады, немесе турап, иә. Міне, дайындаған ботқамыз дайын болды. Құрметті көрермендер, дайын болған соң өзімізге тәжіркеге салып аламыз. Дайын болған ботқамызды тәжіркеге салып болған соң қалып кеткен жаңғағымыз бен мейізімізді қосып әрлеуге болады. Әрлеуге де және қосымша салып жеуге де болады. Сымбат ханым, өзіңіз көріп тұрғандай өте дәмді, өте тез, аз уақыт мөлшерін алады және таңғы асымызға өте дәмді. Иә, құрметті көрермендер, біздің ұнтақ жармасынан дайындалған ботқамыз әзір болды. Міне, өздеріңіз көргендей, өз қалауыңызша грек жаңғағы немесе басқа да жаңғақтарды қолдануыңызға болады. Өте бастысы тез дайындалады және тойымды, дәмді. Күндеріңіз сәтті өтсін, ас болсын. Қымбатты көрермен, әріптесіміз Сымбат қалғыс білдіреміз. Расымен де таңғы астың адам рационында өте ерекше орны бар екендігін өздеріңіз де жақсы білесіздер. Олай болса, таңғы асты тастамаңыз, дәмді болсын деп тілейміз. Ал қыс уақытында ағзаңызды, иммунитетіңізді бір қалыпты ұстау үшін мамандар оның үстіне артық салмақ қосқыңыз келмесе, аптасына 3-4 рет сорпа ішуге кеңес береді. Иә, қарапайым сорпа. Сондықтан ескере жүріңіздер. Иә, қыстың күні салмақ қосып жататын жандар өте көп, салмақпен күресіп жататындар да көп. Салмақ қоспаңыздар, өз салмақтарыңызды сақтап қалыңыздар, жаз алда келе жатыр. Қазір бізде шағын аңдатпа, құрметті көрермен, одан кейін көрсетер қызықтар алда. Қымбатты көрермен, баршаңызға қайырлы таң дейміз. Біз Қазмедиа орталығынан хабар таратып отырмыз. Таң шолпан бағдарламасы 3 сағат көлемінде сіздермен бірге. Ал бірқатар зерттеулер барысында анықталғандай, таңертеңгілік аш қараңға жасаған жаттығулар адамға ерекше энергия беріп, төзімділігін арттыратыны анықталыпты. Ол әсіресе артық салмақтан арылуға көмектеседі екен. Белгілі болғандай, бұл шығет күші түнгі 2 мен таңғы 6 уақыт аралығында артады екен. Дәл осы шамалас уақытта моторикалық координация мен өкпе жұмысы реттелетіні
дәлелденген екен. Иә, қымбатты көрермен, белсенді болу керек. Ал дәл қандай жаттығу түрлері адамның денсаулығына пайдалы, ең тиімсі қайсысы? Оны дәл қазір біздің әріптесіміз Гүлнұр Дәлелханқызы көрсетеді. Олай болса, экранға назар салыңыз, орныңыздан тұрыңыз, қосылыңыз. Қайырлы таң, Таңшолпанның сүйікті көрермендері. Эфирде әдеттегіндей таңғы жаттығу сіздермен бірге мен Гүлнұр және Зарина Махаббат. Олай болса, бүгін біз классикалық жаттығуларды еденде отырып көрсетеміз. Бізбен бірге қайталаңыздар. Ең бірінші, аяқты созып, кеуден дүзу ұстаймыз. Екі аяқты кезекпен кезек өзімізге тартамыз. Бір, екі, үш, төрт. Тағы да қайталаймыз. Жақсы, енді кішкене қолымыз алшақ қойып, аяғымызды көтереміз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Тура солай. Келесі аяқты көтереміз. Жақсы. Енді тіземізді бұзып, кеудемізге аяғымызды тартамыз. Бір. Бірінші сол аяқты сегіз рет. Енді келесі аяқ. Жақсы, қолымызды шынтақтап, аяғымызды жоғары көтереміз. Бір, екі, үш, төрт. Келесі аяқ. Жақсы, енді көтеріліп, сол аяқты созып, оң аяқты дененің маңына қойып, қолымызды созамыз. Аяғымызды ауыстырдық. Келесі қол. Кеттік. Екінші жаққа. Ауыстырамыз. Жақсы, енді демізді бүгіп, үш бұлшық еттеріне арналған жаттығу. Ауыр болса да көбірек саған өте пайдалы. Жақсы, енді аяғымызды жинап, бірінші қолымызды жоғары созыламыз. Демімізді ішке тартып, сыртқа шығарамыз. Енді қолды төменнен жоғары. Келесі жаққа ауысып, қолымызды жоғарыдан артқа созамыз. Екі иық бір деңгейде болу керек. Келесі аяққа ауысамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт.
2 3 4 Жақсы. Аяғымызды жинап, екі жаққа қолымызды созып, еденге қоямыз. 1 2 3 4 Жақсы, осымен біздің бүгінгі таңғы жаттығуымыз аяқталды. Әрдайым денсаулықтарымызды күтіп жүрейік. Я, рахмет Гүлнұр, жалпы әріптестерімізге алғыс білдіреміз. Күндеріңіз сергек басталсын. Ал дәл қазір қымбатты көрермен біз бағдарламамызды тәулік еншісіндегі тағы бір ақпаратпен жалғастырсақ деп отырмыз. Астана қаласы нөмірі 65-ші мектеп гимназиясында мәнерлеп оқудан Ұлы даланың даналары атты республикалық байқау өтті. Жарысқа еліміздің әр өңірінен 100-ден астам оқушы қатысты. Олар Шәкәрім Құдайбердіұлы, Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсыновтың өлеңдерін жатқа оқып, және олардың өмірі мен шығармашылығы туралы сұрақтарға жауап берді. Я, байқаудың басты мақсаты елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласын кеңінен насихаттау, ұлттық құндылықтарымызды ұрпақ бойына сіңіру. Біз бір түрлі жол табалық, арамайла, зорлықсыз, мал табалық, өшпес өмір таусылмас, мал берерлік, бір білімді данышпан жан табалық. Алаштың рухын бойына сіңірген, өзін тәуелсіздік үшін күрес алатын жастарымыз көп деп шығарсақ қана біздің осы Ұлы даланың жеті қыры мақаласын елбасымыз және рухани жаңғыру мақалаларының негізгі мақсаты орындалады деп ойлаймын. Өйткені рухани жаңғыру мақаласында Ұлы даланың жеті қыры мақаласында да негізгі мақсат ұлттық рухты ояту болып табылады. Ал біз енді кімнен бастаймыз? Ұлттық рух ертең тәуелсіздігіміздің болашағы ол жастар. Жастарды міне осы рухта тек қана тәрбиелесек қана біз жаһанданудың кез келген жаһанданудың сондай зардаптарынан, сырттан келіп отырған мәдени экспансия бәрінен біз сол кезде ғана толық құтыла аламыз. Я, мұндай байқаулар бүгінгі өскелең ұрпаққа жаңа мүмкіндіктерге жол ашары және қанаттандырары сөзсіз. Әрі ұлттық құндылықтарды дәріптеуге септігін тигізеді. Бұл осы сағатқа келіп түскен ақпараттардың бірі, ал біз бағдарламаны жалғастырамыз. Қазір заңгер кеңес айдарын тамашалауға шақырамыз. Я, кез келген қызмет түріне қойылатын басты талап бұл әрине қауіпсіздік. Такси қызметіне жүгінгенде біз ескермейтін қандай жайттар бар? Бұл тақырып туралы біздің әріптесіміз Алла Гаврина баяндайды. Қазақстанда жалпы 400-ге жуық таксопар қызметі жұмыс істейді. Астанада оның тек 40-қа жуығы ғана заңды түрде тіркелген. Заңсыз жүрген такси жүргізушілері қаншама. Астанадағы такси қызметі халықтың көңілінен шыға ма? Қанатбек Шахановтың Астанаға көшіп келгенде көп бола қойған жоқ. Қаланы дұрыс білмегендіктен уақытын үнемдеу үшін такси қызметіне жиі жүгінеді екен. Инвайдер таксиіне жүгінеміз. Уақытында келеді, кетеміз. Остановкада кейде асқанда жеке таксилер тоқтатуға тура келеді, әрине тоқтайды. Енді олардың қызметі көңіліңізден шыға ма мысалы? Өте көп сұрамайды, но баратын жерімізге жетіп қаламыз. Мәдениетті келеді, ондай кездеседі. Кейбір таксиді шақырғанда, яғни Яндекс или көшелерді кешігетін болады, сосын басқа такси шақыруға тура келеді. Такси. Астана қаласының тұрғыны Жанар Күлмәлік қызының айтуынша, ол көбінесе қоғамдық көлік қызметін пайдаланады. Дегенмен немерелерімен шыққан кезде жайлы болу үшін арнайы такси шақыртады екен. Кейбір кезде мысалы болады ғой, телефонмен мысалы сөйлесіп атады жүргізушілер, немесе басқа бір нәрсеге алданып қалатындар, сондайлар кездеседі. Иә, ондайлар кездеседі, көңілін қынжылады, конечно, рульде келе жатып телефон ұстаған қате ғой негізі. Бұл қаншама адамның өмірі қарсы келеді, қан адамның да өмірі, сондықтан да оған көңіліміз толмайды ондайға. Енді таксилерде мысалы екі топқа бөлінеді, заңды заңсыз. Кейбіреулер өздері үшін немесе жұмыстан кейін қосымша қаражат табам деген мақсатында жолға шығатын мысалы, жолаушыларды алады дегенге. Сіз қайсысына көбірек енді мән бересіз бе осы? Мән береміз, конечно. Ол жағы лучше жағы телефонмен нелерді шақыртып, сондай
тіркелген таксилермен жүруге тұрсамыз. А жеке таксилермен жүруге тоже сенім жоқ. Ия, жеке такси бағасы арнайы такси қызметіне қарағанда арзанырақ, бірақ қауіпті. Жолаушыларға көшеге шыға салып, жол жөнеге көлік тоқтатқан ыңғайлы. Бірақ арзан қызмет емес, адам өмірінің қауіпсіздігі маңызды болу керек. Сондықтан саңды тіркелген таксилерге жүгінген жөн дейді мамандар. Такси жүргізушісі жеке кәсіпкер ретінде тіркелуі керек. Яғни жолаушыларды тасымалдап мен айналысатын туралы сәйкестендірілген құжаты болу қажет. Өзінің автокөлігін такси белгілері бар жабдықпен жабдықтауы, және сонымен қатар салон ішінде мынау жүргізушінің жолаушылардың көз алдында арнайы тақта тұру керек. Жаңа жолаушылар білу керек. Таксистің жүргізушінің аты жөні, яғни аты жөні және телефон, ұялы телефон жазылу тұру керек. Фото суретімен бірге. Бұл талаптарды орындамаған кезде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу кодексінің 463 бабына сәйкес, яғни салық төлемей жолаушыларды тасымалдаумен айналысып жүрген такси жүргізушілеріне 15 айлық есеп көрсеткіште айыппұл салынады. Яғни қазіргі таңда 37.875 теңге айыппұл салынып, көлігі тәркілеуі де мүмкін. Дамыған елдерде такси қызметінің мәселесі шешілген. Мәселен, Америка қалаларынан такси көлігін табу қиынға соқпайды. Өйткені бәрі білет, олар сары түсті. Бұл жүйе 1969 жылы енгізіліп, тіпті жолаушының емес жүргізуші қауіпсіздігі де ойластырылған. Оқыс оқиғалары орын алса, жүргізуші көлігіндегі қызыл тетікті басып, бірден диспетчерге хабар бере алады. Біздің еліміздің тұрғындарының пікіріне сүйенсек, қаладағы көлік тасымалдау қызметі жолға қойылған. Қаласаңыз, сазаңды тіркелген таксиді шақыртасыз, не болмаса жол жөнекей тоқтатып мініп кете аласыз. Ең бастысы діттеген жеріңізге аман есен жетсеңіз болғаны. Ірі қалалар мегаполистерде сұранысқа ие мамандық иелеріне біздің де құрметіміз ерекше. Және бір жағдайды айтып өткім келеді, көліктің маркасының қандай болғаны маңызды емес. Ең бастысы жолаушы үшін тиімді болу үшін көлігіңіз таза болсыншы, бір өтінішім сол ғана. Және басты нәрсе ол әрине қауіпсіздік. Қауіпсіздікті кепіл ету үшін міндетті түрде уақытылы көлікті тексеру керек екендігін ұмытпаңыздар, қымбатты көрермен. Бұл такси қызметкерлерінің құлағына үлкен алтын сырға болды біздің екі қыздың тарапынан. Құрметті көрермен, алда бізде жас кәсіпкер Бекжан Әлімқұлов мырза қонаққа келеді. Егер де жаңадан кәсіп ашып нәсіп болғыңыз келіп жүрсе, біздің экраннан алыстамаңыздар. Әзірге шағын аңдатпа. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таң Шолпан. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендеріңізге таң жарық болсын деп тілейміз. Біз әдеттегідей жаңа күнді өздеріңізбен бірге бастап отырмыз. Олай болса, таңғы ақпаратқа да назар салыңыз. 2019 жыл еліміздің жастар үшін ерекше болмақ. Себебі елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев оны жастар жылы деп жариялады. Президент жастардың бүгіні мен болашағына қамқорлық жасауды өз саясатының негізгі мәні деп санайды. Елбасы жыл сайынғы дәстүрлі жолдауларында жастар саясатын жетілдіру бойынша маңызды тапсырмалар беріп жүргені белгілі. Өйткені жастар қоғамның бір бөлігі ретінде мемлекетте маңызды рөл атқарады. Жастар кез келген мемлекеттің ең белсенді бөлігі, қоғамның қозғаушы күші болып табылады. Әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарына кіру жолында жастардың ықпалы зор. Бұл жыл үлкен мүмкіндіктер ұсынып, жаңа белестерге жол ашатыны анық. Біздің келесі бейнесюжет кейіпкерінің айтуынша, ол тек биіктерге қанаттандыратын жыл болмақ. Белгілі бір жетістікке жету үшін өзгелерден көбірек еңбек етуің керек. Қиындыққа мойымай, жеңілістен сабақ алу қажет. Бұл джиу-джитсудан Қазақстаннан шыққан тұңғыш әлем чемпионы Дархан Нортаевтың спортта ұстанатын қағидасы. Армансыз адам қанатсыз құс деген, бірақ елдің намысын қорғап жүрген соң жалғыз арман жеткіліксіз. Достарымыз звондайды, мына жаққа барайық, мына жаққа барайық. Сосын туысқандар звондайды, мына осы жерде туған күн болады, осы жаққа кел деп. Ол кезде енді өз өзінен сондай кездерде жоқ, келе алмаймын, дайындыққа барамын, тренировкам бар деп айтуға сен
күшің келу керек та. Сол үшін кейбір достарым да, туысқандарым да өкпелеуі мүмкін сол үшін, бірақ олар сосын жүлде алғаннан кейін олар бәрін түсінеді. Дархан Нортаев әр белдесуге ерекше дайындалады. Күнінің басым бөлігін жұмсақ кілемде өткізеді. Әрбір әдісті күн сайын бірнеше мәрте қайталап, бабына келеді. Бұл спорт. Ал спортта мына қарсылас мықты, ал ана балуан әлсіз деуге мүлде болмайды. Өйткені қызыл кілемдегі әрбір секунд жарыстың соңғы сәті болуы мүмкін. Дегенмен джиу-джитсуда абыройы асқақтап тұрған бір ұлт бар. Ол арабтар. Біріккен араб әмірліктерінде аталған спорттың түрі ұлттық деңгейде және мектеп бағдарламасына да енгізілген. Біздің кейіпкер Азия ойындарының ақтық сынында араб палуанмен кездеседі. Бірақ бұл жолы қарсыластың дегені болмады. Араб машинасын қазақ жігіті тоқтатты. Сол жарысқа мен бір жыл бойы талпынған негізі. Шын айтам, күніге сол оймен ұйқыға жатып, сол Азия ойындары алтын жүлдеге ие болғым келеді. Сол оймен азанда тұрғам негізі. Солай бір жыл бойы жұмыс істеп, дайындыққа барып, үлкен жарыстарға барып, өзімді деңгейімді көтеріп, сол Азия ойындарына алтын жүлдеге ие болғым келді. Сөйтіп, сол алтын жүлде енді қолымда. Біздің чемпионның ендігі мақсаты мұхит асып, дайындық жұмыстарын Америкада жүргізу. Білікті бапкерлерден тәжірибе жинап, үйренгенімді інілеріме бағыттасам дейді. Елімізде джиу-джитсу спортын дамытып, чемпиондар шығаруды қол қылған спортшы ұлтқа қызмет етуден асқан мәртебе жоқ екенін айтады. Бір жылдың ішінде бір мақсат қоямын мен, бірақ ол мақсатқа жету үшін оның алдында тағы мақсаттар бар, кішкентай. Ол ең үлкені. Бірінші сол кішкентай мақсаттарға жетіп, ең үлкеніне жетемін. Мысалы, әлем чемпионаты. Сол әлем чемпионаты топты көріп, алтын жүлде алу керек, Қазақстанға сол жүлдемен келу керекпін деген мақсат болады. Иә. Жүрегі елім деп соққан рухты жастардың санымен де, сапасымен де мақтан аламыз біз. Жалынды жастар еліміздің намысы, ұлтымыздың мақтанышы. Міне, қазіргі қазақ жастары осындай. Құрметті көрермен, жастар жылына байланысты тақырыбымызды ары қарай келген мейманымызбен жалғастырамыз. Таныстырып өтейік, кәсіпкер мемлекеттік дарын жастар сыйлығының иегері, Жас Отан орталық кеңесінің мүшесі Бекжан Әлімқұлов мырза бізде қонақта. Бекжан, қош келдіңіз, қайырлы таң. Саламатсыздар ма, саламатсыздар ма. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Енді қымбатты көрермендеріміз үшін айтып өтейікші, бүгінде Дархан Бекжан болашағынан зор үміт күттіретін жас кәсіпкерлердің қатарында. Дәлірек айтсақ, Дарханның бүгінде басқарып отырған зауыты, яғни тас төсеніш, халық арасында оны брусчатка деп атаймыз, шығарумен айналысады. Зауыт Елорданың маңайында орналасқан білуімізше, иә. Жалпы бұл кәсіпті бастағаныңызға неше жыл болды? Қалай басталды? Неге дәл осы бағытты таңдадыңыз? Енді елімізде қазір кәсіпкер болуға менің ойымша барлық жағдай жасалған. Ойыңызға бір жаңа идея келсе, 5 минуттың ішінде интернетке кіріп, қазір жаңа компания тіркеп, кез келген бизнесті бастауға бір мүмкіншілік бар. Дұрыс айтасыз. Бірінші орында соны айтып кеткені дұрыс деп ойлаймын. Мен бұл кәсіпке келу себебім осыдан 5 жыл бұрын, оның алдында да өзім елбасы өзі ашқан Евразиялық ұлттық университетін бітіріп, осы заң саласына жұмысқа кіргем. Заңгерсіз, иә, мамандығыңыз бойынша. Ұлттық компанияларда, шетелдік компаниялармен жұмыс істеп, осы темір жол саласында, ауыл шаруашылығы саласында шетелдіктермен біраз компания аштық. Сол жерде жүріп, кішкене өзіме тәжірибе жинап, шетелдіктермен қалай сөйлесу керек, қалай олармен кәсіп жасауға болатынын бір түсініп, осыдан 5 жыл бұрын Оңтүстік Кореяның азаматтарымен Астанада бір кәсіпорын аштық. Иә. Қазіргі таңда осы елімізде кез келген Астанаға келген қонақ, тұрғындары мен кесіп айта аламын, олар біздің зауыттан шыққан жер төсеуші тастар да, брусчатка деп жатырмыз ғой, солардың үстінен жүрген. Бұл мен үшін бір success story, менің былай жеке бір жетістігім деп қабылдаймын. Соны ойлап бір қуанып қаламыз. Қазіргі зауыттың қуаты туралы айтып берсеңіз. Біз енді жылына 100 мың шаршы метрдей шығаруға қуатымыз бар. Осы қаламыздың өзінде қазір 150 мың шаршы метр біздің зауыттан шыққан брусчатка жатыр. Аэропорт, экспо, зеленый квартал, Атырау облысы сыйлаған көпір,
сол сияқты былай еліміздің тарихында ерекше орын алатын сандар. Әсіресе жаңадан аяққа тұрып жатқан Астана үшін бұл үлкен дүние сияқты. Қазақстандық өнімді қолдаудың бірден бір бұл көрінісі деп ойлаймыз. Және де жалпы Еуропада осы жерге төселетін тас төсеніштердің сапасы өте жоғары болады. Көптеген жылдар, ғасырға жуық тіпті ауыстырылмайды дегенді естіп жатамыз. Біздің елдің, яғни сіз басқарып отырған зауыттың шығарған дүниесі қаншалықты сапалы? Енді осы күнге дейін бір мың адамнан асады біздің сатып алушылардың саны. Осы күнге дейін бір шағым келген жоқ енді. Ал қандай да бір кепілдік беріле ме? Әрине, біз негізі біздің зауытты ашқан кезде кореялықтар өздері келіп бәрін үйретіп кетті ғой, солар 10 жылға дейін кепіл берсеңіздер болады деді. Бірақ әлі 10 жылдық уақыт өткен жоқ. Біз 5 жылдық кепіл береміз деп айтқанбыз басында. Енді осы 5 жыл өтіп жатыр, әлде сол өзіңіздің немесе сауатыңыз? Жақсы, 10 жылдан кейін тағы да осы сұрақты қайтадан өзіңізге жолдаймыз. Бекжан, енді кәсібіңізді ашқаныма 5 жыл болды деп отырсыз. Менің білуімше, ең бірінші көмекті кәсіп ашуда сіз мемлекет тарапынан алған жоқсыз, өз қаражатыңызға болды. Енді бүгінде қазір кәсіпкерлер палатасы бар, атамекен арнайы құрылған. Оның үстіне биыл жастар жылы. Түрлі бағдарламалар, субсидиялар қарастырылып жатыр. Және де шетелдік тәжірибені қолдану мақсатында елімізден биыл шатаспасам 45-ке жуық жас маманды шетелде білім алуға жіберіп жатыр екен. Тізімді қарасам, сіз де барсыз. Қайдан біліп қойсыр бәрін? Енді біз қонақ келерде ізденеміз ғой. Енді қай елді таңдап отырсыз? Қай ол елді қандай принциппен таңдадыңыз? Жаңағы айтып өткенде елімізде әрдайым кәсіпкерлерді қолдауға байланысты түрлі жобалар болып жатады, бағдарламалар болып жатады. Оның бәріңізге белгілі. Кеше ғана форумда, жастар форумда елбасы өзі тағы да осы жас кәсіпкерлер жайында мықты дүниелер айтты. Оның ішінде атап өткен келетін ол алдағы 3 жылдың ішінде 300 мыңға жуық жастар осы атамекеннің бастау бағдарламасы арқылы білім алып, соның 25%, 4-тен бірі деді, бір 80 мыңы ертең күні кәсіп ашып жатса, соның өзі үлкен серпіліс береді. Және ол кісілерге берілетін гранттың сомасын 2 есе арттырсын деді. Осы дүниеге 32 миллиард теңге жұмсалсын деді. Менің ойымша ол жас кәсіпкерлерге кез келген бір аймақта шаштар азашам, кафе ашам, кез келген бір кәсіптің басын ашам деген азаматқа бір қолдау көрсетілу, білім берілу, оның білімді дұрыс алып жатса, оның үстіне қаржылай грант бөлу, ол енді үлкен дүние. Рас, менде енді Германия жаңа осы жыл сайын шатаспасам 2007-ден бері осы түрлі елдерге бір айға стажировкаға жіберетін программа бар екен. Деловые связи деп аталады. Осы атамекен ұйымдастырады. Сол бағдарлама бойынша 500-ден астам өткен жылы адам тапсырыпты. Соның ішінен 40-45 адам өтіп, енді келесі айда наурызда 4 апталық тегін Германияға стажировкаға жіберіп жатыр. Сіз Германияны таңдап отырсыз? Әлде барлық 5 адам Германияға барады? Ол Қазақстан мен Германияның бірге жасап жатқан жобасы. Оның аясында европалық тәжірибені үйретеді, ол жақтағы кәсіпкерлермен жолықтырады, ол жақтағы өндірістерді көрсетеді. Енді кез келген кәсіпкер үшін Европаның тәжірибесін өзіне сіңіру, 4 апта бойы солардың дүниесін көру, мен ойымша пайдалы болу керек. Үлкен мүмкіндік, расымен де бағдарламалардың бар болғанынан хабардар болу, қандай мүмкіндіктер бар екендігін білу және де ерінбей еңбек ету ол басты талап қазіргі заманның талабы деп айтсақ артық айтқандық емес. Енді өзіңіз кәсіпкер ретінде сіз жұмыс берушісіз. Осы турасында қандай талап қоясыз сіз қызметкерлеріңізге? Енді біздің кәсіпорын офистық жұмыс емес, бізде өндіріс. Бізге енді тағы бір айтып кететін бізге сезондық жұмыс. Өйткені қазір далада минус 36 болып тұр. Минус 36-та ешкім жер төсеуші тастар жерге төсемей, жерде қар жатады. Енді алдағы уақытта күн жылғанда біз іске қосыламыз. 30-ға жуық жұмысшымыз болады. Енді бізде көбіне жасайтын ауылды аймақтардан келген бауырларымызды аламыз. Көбіне жастар.
Солар келіп, бізде жататын жер тегін, үш мезгіл тамағы тегін. Жұмысшылар тапшылығы байқала ма? Жоқ, жұмыс тим деген талпыныс бар жігіттер. Еңбек етемін деушілер көп. Оңтүстік жақтан жігіттерге бір қоңырау шалып келесіңдер ма десе, олар мен келем, досым келеді, інім, бауырым келеді деп керек адам жиналады. Екі қолға бір күрек таба аламыз былайша айтқанда. Бекжан мырза, осыған дейін бірнеше компания аштым, басында болдым деп айтып қалдыңыз ғой жаңа. Жалпы өзіңіз айтып өтіңізші, жалпы қазір өзінің жеке кәсібін ашқысы келетін жандарға қай салада ашқан тиімдірек? Менің ойымша Қазақстан, мысалы шетелмен салыстырғанда керек болса, Мәскеудің өзімен салыстырғанда, Америкамен салыстырғанда, Еуропамен салыстырғанда бізде кәсіп ашу өте оңай. Бізде ол шын, ол кез келген адам Егофқа кіріп 5 минутта компаниясын тіркей алады. Тіпті салық мөлшері де. Салық мөлшері бізде басқа елдермен салыстырғанда. Басқа елдермен салыстырғанда, бізде салық ол қатты жүк емес. Жас кәсіпкерлерге, бастаушы кәсіпкерлерге қатты жүк емес. Бізге кез келген салаға барып, бірақ айтып өтетін сервистік салаға барса жеңілдеу сияқты, өйткені өндіріске бару үшін бастап қаражат керек, зауыттың өзін сатып алу керек. Енді сервис жағынан бізде қазір туризм жағы дамыса деймін, кез келген қонақты күту жағы, сервисі дамыса дейміз. Осы салаға бір көңіл бөлінсе деп ойлаймын өзім, жеке ойым. Қызмет көрсету саласы, иә? Сервис саласы. Негізі әлемдік рейтингті қарап отырсаң, Қазақстан бизнесін ашу үшін және оны дамыту үшін ең қолайлы мемлекеттердің қатарына енеді екен. Тіпті Ресей, өзіңіз айтып өткен, тағыстағы елдер Қазақстаннан төмен тізімде тұр. Бізден кейін Таиланд тұр екен. Енді биыл жастар жылы сұхбатымызды қорытындылай келе, өзіңізден сұрағым келеді, Бекжан. Енді бұл тас төсеніштерді шығаратын, брусчатка шығаратын зауытыңызды болашақта қай бағытта кеңейткіңіз келеді? Қандай жоспар бар биылғы жылға? Биылғы жылға, Алла қаласа, Атырау облысын қарастырып отырмыз. Атырау облысы жайында қазір сөйлесіп жатырмыз, жобалап жатырмыз. Тағы бір зауыт ашасыз? Не себепті Атырау? Не себепті Таразы емес, Ақтау емес? Атырау, осы жақында Атырауда болдым. Бір еліміздің енді бюджетін бір 40%-ын кемінде беріп отырған қала ғой. Ол қалаға көп көңіл бөліну керек деп ойлаймын, және бөлінетін сияқты. Сол үшін ертең күні біздің сол жақта жер төсеуші тастарымыз жатса, соның үстінен жұмысшылар, халық жүріп отырса, біз тек қана қуанамыз. Ниетіңізге жетіңізші, біз де сіздің жетістігіңіз үшін қуанамыз, халыққа насихаттаудан шаршамаймыз. Көп-көп рахмет. Жастар жылы амбициялар мықты, олай болса қолға алған жоспарларыңыздың барлығы сәтімен орындалсын деген тілекпен қымбатты көрермен Таңшолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады. Сізге көп-көп рахмет. Сіздерге рахмет. Қымбатты көрермен, дәл қазір шағын ғана аңдатпа. Ерте тұрған ағайынға ерекше көңіл күй сыйлайтын Таңшолпан бағдарламасы әрі қарай тікелей эфирдегі өз жұмысын жалғастырады. Баршаңызға қайырлы таң. Күні кеше Астанада Қазақстан Республикасының салық заңнамасындағы өзгерістерге арналған 1С8 форумы өтті. Форумға қатысушылар 2019 жылы салық және бухгалтерлік заңнамасында қандай өзгерістер болғаны туралы егжей-тегжейлі ақпарат алды. Электрондық шот фактураларды жазуға және Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің виртуалды қойматты жаңа жүйесіне байланысты мәселелерді талқылады. Сондай-ақ іс-шара барысында электрондық келісімшарттар, онлайн-кассалар және осы жылдың басынан салық төлеушілер бетпе-бет келген өзге де мәселелер қозғалды. Форумға бухгалтерлер, қаржы директорлары, аудиторлар және ірі компаниялардың мемлекеттік ұйымдар мен бизнестің басқа да өкілдері қатысты. Мұндай іс-шараларды жыл сайын өткізуге тырысамыз. Форумның басты мақсаты еліміздің бухгалтерлерін Қазақстан Республикасы салық заңнамасындағы өзгерістермен таныстырып, кәсіби деңгейін арттыру. Тек биыл ғана қатысушылар саны 800-ге дейін жетті. Форум барысында кез келген қатысушы кәсіби маманның көмегімен ақыл кеңесіне жүгіне алады. Нәтижесінде біздің форум әртүрлі саладағы бизнес өкілдері мен бухгалтерлердің жиналып, тәжірибе алмасатын алаңына айналды. Қымбатты көрермен, бұл осы тәулік еншісіндегі ақпараттардың бірі. Біз бағдарламамызды ары қарай әсем әнмен жалғасақ деген ойда отырмыз. Қазір ертегілер әлеміне шомылып қайтайық. Зарина, сіздер үшін ән арнайды. Қабыл алыңыздар.
мен көктедім. Ертегі сол әлемге сағыныш пе жеткенмін. Жаздан жаны жылытқан, шығармайтын құрықтан. Әндер бетен әлемді кезім болмас ұмытқан. Қанатында қоздырдың, әмен қағып ұшамын. Сол әлемге қашанда ашық менің құшағым. Заманауи ертегінің келбеті осындай. Зарина Омарова бізге ерекше бейнебаянды назарға ұсынды. Сіздердің көңіл-күйлеріңізге оң әсер етті деген үміттеміз. Қымбатты көрермен, ал енді бағдарламамызды жалғастырайық. Дүние жүзі бойынша жастар арасында жасына қарамастан бір-бірін біріктіріп тұратын өзгешелеу үрдіс пайда болды. Бүгінде әлемнің бір шетінде орын алған құбылыс көп ұзамай дүниенің келесі бір бөлігіне оңай көшеді. Біздің дәл қазір айтпағымыз субмәдениет турасында болмақ. Соның ішінде көше мәдениет деген атау жайлы. Көше мәдениетін ұстанатын адамдарды әлбетте ата айтып тұрғандай көшеден оңай табасыз. Сонымен қатар олардың киген киімі, өзін-өзі ұстау мәнері, тіпті мына сөйлеген сөзі арқылы да жақсы тануға болады. Субмәдениеттің алғашқы тарихын көбінесе көше биінің шығуымен байланыстырып жатады. Бұл қаншалықты рас, ол жайлы біздің тілшіміз ізденіп көрген екен. Олай болса, арнайы дайындалған бейнематериалға назар салайық. Белгілі бір ереже аясында шектелмей еркіндікке барынша ерік беретін бидің түрі көше билері. 1980-ші жылдары Америкада пайда болған бұл стильдің негізгі қимылдары Африка халқының дәстүрлі биіне ұқсайды. Нью-Йоркте тұратын афроамерикалық жастар көшеде жиналып, өзара түрлі қимылдар ойлап тауып, бақ сынасып жүретін болған. Бүгінгі хип-хоп, паппинг, крамп секілді стильдер осылай қалыптасқан. Бидің бұл түрі қарқынды дамып, әлемнің көптеген елінде сұранысқа ие бола бастады. Қазақстандық жастар да бұл өнерден кенде емес. Астанада өткен Upgrade Yourself Battle фестивалі бұған дәлел. Рахмет. Я құрметті көрермендер, осы дәл осы жерде бүгін Қазақстанның жалпы бүкіл Қазақстан бойынша 7 жастан бастап 35 жасқа дейінгі жастар жиналған, барлығы өздерінің би бойынша өнерлерін көрсетіп сынға түсуге. Ең кішкентай қатысушыларымыздың бірі Алия есімді астаналының тұрғыны, Астананың бишісі. Алиядан бүгінгі байқау туралы сұрап, толығырақ білейік. Сәлем, Алия. Сәлем, асықпа. Қал қалай? Жақсы. Ұнап жатыр ма саған бүгінгі байқау? Қатты ұнап жатыр. Еткені билеген кезде мен өзімді жақсы сезініп, өзім жақсы боламын. Мен бүгін жеңіске жететінімді сенімдімін. Байқауға 300-ден аса талантты жастар жиналған. Олар 6 номинация бойынша бақ сынасады. Төрешілер әлемдік би алаңдарын бағындырып үлгерген танымал бишілер. Алыс жақыннан ат терлетіп келген олар қазақстандықтардың өнеріне тәнті екендерін айтады. Relax Pro Dance
Қазақ жастарының осындай қарқынмен дамып жатқаны қуантады. Бәрі керемет өнер көрсетіп жатыр. Бұл алдымен ұстаздарының еңбегі деп білем. Мені таң қалдырғаны жекелей сында болсын, топтық кезеңде болсын, олар бір-бірінен озуға ұмтылмайды. Керісінше, бір-бірін ерекше қолдайды. Бишілердің бүгінгі деңгейі мені таң қалдыруда. Қазақстандық би өнерінің жұлдыздарымен бұрыннан таныспын. Аз уақыт ішінде олардың өте тез дамып жатқаны, көше билер стилінің осындай дәрежеге жеткені ерекше атап өтерлік жайт. Аталған стилді жақсы меңгерген қазылар алқасының ойы бізді қуантады әрине. Көше билерін спорт түрі деп те қарастыруға болатындай. Дене қимылына қоса түрлі позицияны ойлап табуды қажет ететін логиканы да дамытады. Жан-жақтылыққа тәрбиелейтін саланың елімізде болашағы зор екені қатысушылардың ынтасы мен жалынға толы жанарларынан байқалады. Иә, қымбатты көрермен, осы биге қатысты бір қызықты ақпаратпен бөлісе кетсек. 1988 жылы Майамиде бірден қатарға, бір қатарға 119986 адам бірден тұрып, Куба елінің Конго биін билеп, әлемдік рекордты жаңартқан екен. Керемет. Әлемде енді мұндай мысалдар өте көп. Иә, Назерке, арасында да рекорд демекші, әркім өзінің қалауынша, өзінің таңғалдыра алғанынша қазір рекорд орнатып жатыр. Олардың ішінде түрлі адамдар бар. Ақылған қонбайтын рекордтар болады. Қызықты рекордтар болады. Бояушы деген сайын сақалын бояйды деген сөз бар ғой қазақта. Бірақ біздің келесі кейіпкеріміз мұрт өсіреді деген сайын тіптен енді мұрты жерге дейін әуестеніп алып кеткен. Иә, бұндай да рекордтар бар екен. Қымбатты көрермен, енді сөзіміз дәлелді болу үшін назарларыңызға келесі бейнематериалды ұсынайық. Мұртты бәрін құртты көрейік. Мұрт. Бүгінде мұрт пен сақал қою өзіндік бір трендке айналғандай. Жұрттан ерекшелену, я болмаса, жеке басының имиджі үшін қойылатын мұрттың түр-түрі бар. Ал әлемдегі ең ұзын мұрт иесі туралы естуіңіз бар ма? Ендеше, экран алдына жақындай отырыңыздар. Дәл қазір Үндістанға саяхат жасаймыз. Бұл Үндістанның Биканер қаласының тұрғыны Жирдар Виас. Жасы 58-де, 1985 жылдан бері мұртына ұстара тигізбепті. Иә, байқағаныңыздай, ол әлемдегі ең ұзын мұрттың иесі. Бүгінде мұртының ұзындығы 3,5 метрге жеткен Жирдар өте ұқыпты әрі таза. Күнде таңертең төсегіне мұртын жайып, 2 сағат бойы арнайы массаж жасап, май жағады. Ал жатар алдында лимон мен қара бұрышты жағады. Мұның бәрі мұртымның одан да ұзын әрі қалың болып өсуіне көмектеседі, дейді Жирдар. Менің мұртым, менің байлығым. Ол мені күллі әлемге танымал қылды. Тіпті жергілікті тұрғындардың өзі мені әзілдеп, мұрттағай деп атап кеткен. Туристер қаламызға арнайы мені іздеп келіп, суретке түскенде өзімді құдды бір Голливуд жұлдызындай сезінем. Қала тұрғындары Жирдарды ерекше жақсы көреді. Сол себепті болар, әрдайым достарының ортасында. Айына бір рет мұртын сәндету үшін Тинну есімді барбер досының көмегіне жүгінеді. Байлығымды тек жақын досыма ғана сеніп тапсыра аламын, дейді Жирдар. Алайда мұндай ұзын мұртпен өмір сүрудің қолайсыз сәттері де бар. Кейде қалаған нәрсемді жей алмаймын, әсіресе сұйық тағамдарды. Мұртым ылғалданса кебуі қиын. Кемінде 2 күн уақыт алады. Әсіресе балмұздақ жей алмайтыныма қатты өкінемін. Дегенмен Жирдардың айтуы бойынша ұзын мұртының зиянынан гөрі пайдасы көп. Көзінің тірісінде ең ұзын мұртты деген атақты ешкімнің тартып ала алмайтындығына сенімді. Өйткені мұртымның тек Үндістан емес, әлем бойынша ең ұзын екендігін мақтан тұтамын, дейді өзі. Иә, мұрты 3,5 метрге созылған біздің кейіпкеріміз. Жалпы бұның оңтайлы сәттерін айтайықшы, мұрттың жалпы жаңа орап жатыр ғой, шарф сияқты қылып.
Қыста жылы болады, ерекше стиль, әлемнің назарын аударды. Ешкімде жоғындай шарф дейсің оның үстіне. Негізі бұл туристерді шақыратын тамаша бір тетіктердің бірі сияқты, ерекше адамдар. Расымен де осы ұзын мұрттың иесін көру үшін Үндістанға жылынан қанша адам барады. Оны статистикалық мәліметтерді есептеп көру керек сияқты. Біз қазір аңдатпаға беріп, соны қарап көрейік. Мүмкін интернетте бар шығар барлығы да. Мүмкін. Ал сіздер ажырамаңыздар біз. Қымбатты біздің көрермендер, біз бағдарламамыздың екінші сағатына аяқ бастық. Сіздермен біргеміз, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Күліп ояныңыздар. Ал тұрмыс сапасының ажырамас бөлігі ол қауіпсіздік екені белгілі. Қоғам құқық қорғау органдарының жұмысының түбегейлі жақсаруын күтіп отырғанын президент жолдауда айрықша атап өтті. Әрине, адамға өмір сүруге қолайлы орта қалыптастыруда керегі алдымен жайлы баспана, лайықты кәсіп, сонымен қатар құқығы мен мүдделерінің қорғалуы екені белгілі. Бұған дейін қылмыстық процестегі азаматтардың құқықтарын қорғауды күшейту үшін заңнамаға оның әсіре қатаңдығын бәсеңдетуді көздейтін нормалар енгізілді. Құқық қорғау органдарының өкілеттілігі мен жауапкершілік шегі де айқындалған болатын. Сөйтіп азаматтардың конституциялық құқықтарын кепілдікті нығайту, құқық үстемдігін қамтамасыз ету, құқық қорғау қызметін ізгілендіру жұмыстары кеңінен қолға алынды. Ал осы жолдау жүктеген міндет бүгінде қалай жүзеге асырылуда, бұл жайлы арнайы бейне топтамамыз бар. Одан кейін студиямызға аталған тақырып жайында меймандар келеді. Алдымен экранға зер салайық. Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Қазақстанның халық жазушысы Шерхан Мұртаза заң мемлекеттің тоғыз қабат тор көзді сауыты деген еді. Иә, расымен тәртіпке бағынған құл болмайды. Әйтсе де айтылуы тиіс ақиқат бар. Қарапайым халық міне мынадай пагон тағып, форма киген полиция көрсе үрке қарап, қорқақтап тұратыны жасырын емес. Құқығыңды қорғайтын адам көзіңе құбыжық болып көрінетіндей не жамандық істеп қойып еді олар бізге. Жалпы халық арасында полиция қызметкерлеріне деген кері көзқарастың қалыптасуына не себеп, не түрткі? Бүгін осы жайында айтамыз. Президент полиция елді жазалаушы емес, керісінше халыққа көмек көрсетуші болу керек деген еді. Тіпті Германия, Грузия мемлекеттерінің полицейлері қалай жұмыс істейтінін, олардың пара алмайтынын, көшеде тұрмайтынын да мысалға келтірген. Иә, басқаның артықшылығын өз қажетімізге жарата білген жақсы. Десе де, бізге өз менталитетімізге сай құқық қорғау органдарымен халық арасындағы қарым-қатынас мәдениетін қалыптастыратын уақыт жетті. Себебі полиция туралы жұрттан сұрасаң жұмған аузын ашпайды, ат тонын ала қашады. Қалыңыз қалай? Бір сұрақ. Полиция қызметкерлерінің қызметіне көңіліңіз тола ма? Олар маған қазір немене керек емес, 70-ден асқанда. Жалпы өзіңізді қауіпсіз сезінесіз ба? Жоқ, сезбеймін өзімді. Мен шамам бар ғой, бір жігітке жетеді. Жоқ, жалпы полиция қызметкерлері олар маған ешқандай көмектеспейді ғой, не керек ол? Жабылып отса. Қазір айтамыз аға. Қазақстанда өзіңізді. Елбасы қауіпсіздік тұрмыс сапасының ажырамас бөлігі. Сол үшін ішкі істер органдарының жұмысына терең және сапалы өзгерістер қажет екенін ескерткен. Осы мақсатта 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап жүзеге асырылған жұмыстар оң нәтижесін береріне сенім мол. Біздің қызметкерлердің халықпен арақатынасы ең басты мәселе халықпен кері байланыс. Сіз мысалы келген кезде бізге полиция органдарына сіз сезінуіңіз керек, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп отырған осы біздің полиция екендігі. Сондықтан да осы бағытта қазір ең бірінші өңірлердегі барлық полиция басқармаларында фронт офистер ашылып жатыр, ол сон үлгісінде. Костюммен қарсы алады біздің полиция қызметкерлері, барлық осы жылдың маусым айына дейін 300-ден астам біздің барлық аудандық, барлық облыстық басқармалардағы мекемелерде ашылып, халыққа қызмет көрсететін болады.
Құрметті көрермен, дәл қазір Астана қалалық Сарыарқа аудандық учаскелік полиция қызметкерлерімен бірге белгіленген әкімшілік аумақтағы халықпен кездесуге бара жатырмыз. Яғни, шын мәнінде жұмыс барысы қалай болатынын қазір өз көзімізбен көретін боламыз. Содырды соттау оңай, ұстау қиын мына заманда қылмыстың алдын алу шаралары күні бұрын жоспарланып, тексеріс жүргізіледі. Тұрғындардың арыз шағымын тыңдап, тиісті шаралар қолданылады. Астана қаласында жұмыстарын жақсы істеп, жақсы нелерді атқарып жүр деп ойлаймын милициялардың, полицияларының. Біздің олардан қорқып, бір нәрселерді не қылмауын керек емес, шақыртсаң уақыттарында келеді. Біздің қауіпсіздігімізді бәрін қорғап жүр деп ойлаймыз. Иә, сену бар жерде сол сенімді ақтау бар. Халықтың өзін қауіпсіз сезіну үшін алдымен мұз жастанып түн қатқан тәртіп сақшыларының еңбегі бағалану керек. Елбасы халықпен жұмыс істеудің жаңа заманауи форматтарын енгізіп, полицияны бағалаудың критерийлерін түбегейлі өзгерту керектігін айтты. Енді әр адам осы бастамаға үн қосып, тыныштығымыз бен қауіпсіздігіміздің күзетшілерін құрметтеуді өзімізден бастауымыз қажет. Қымбатты көрермен, Таңшолпан бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Енді байқап отырғандарыңызда біздің қонақжай студиямызда меймандарымыз бар. Толығырақ таныстырып өтейін. Милиция генерал-майоры, ішкі істер органдары ардагерлер кеңесінің және ұлттық ұланның төрағасы Өмірзақ Қоспанұлы мырза бізбен бірге бүгін, және де Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты, заңнама және сот реформа комитетінің мүшесі Дүйсенбинов Берік Сәлімжанұлы да бұл таңды бізбен бірге қарсы алып отыр. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Дүйсенбіден кейін дүйсенбіде тұру өте қиын деп жатады. Оған қоймай таңертең ерте біздің бағдарламаға келіп, осылай сұхбат беруге келіскендеріңіз үшін алдын ала алғыс айтамыз. Көп-көп рахмет сіздерге. Алғашқы сауал мынадай болмақ. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы халыққа жолдауында құқық қорғау органдарының жұмысына терең және сапалы өзгерістер қажет деген ойды айтқан болатын. Қазіргі таңда қандай өзгерістер еніп жатыр? Осыған тоқталып өтсек. Енді айта келсек, елбасының Қазақстан халқына жолдауында көрсетілгендей, көп салалы біздің ішкі істер министрлігінің қызмет жұмысын жаңғырту жөнінде елбасымыз міндет қойды. Осы жағдайды ескере отыра, одан қалды бүгінгі еліміздегі жағдайды ескере отыра, біздің басшылық үкіметпенен бірігіп, парламентпен бірігіп жол қартасын жасады. Соған осы қайтсек қорғау органдарының, оның ішінде полицияның жұмысын жақсарту жағын, бұлардың жұмысының жаңғыруын ескеріп жол қартасын жасаған болатынды. Ол жол қартасы үкіметтің қаулысыменен 897-ші қаулысыменен 27-90-да бекітілген болатын. Айта келгенде осы жол қартасы бойынша 9 бағыт енгізілді. Оның ішінде біріншісі, негізгісі деп айтсақ та болады. Ол мынау біздің ұйымдастырушылық штат құрылымдарын бұрынғы жағдайдан сәл қысқартып, сол қысқартылған қызметкерлердің шыққан жаңағы қаржыны сол полицияның қызметкерлерінің айлығын өсіруге жұмсалады дегендей. Сол мәселе. Одан қалды. Яғни саннан сапаға өту мәселесі. Иә, саннан сапаға өту. Ал енді бұл жалпы қысқарту емес, қысқартқанда енді біздің сала айтып отырмын ғой, көп салалы министрлік. Соның ішінде басшылар жағы көп. Айта келгенде, бүгінгі дейін біздің принципіміз үш адамға бір бастық. Қазір бес адамға бір бастық.
екі адам оны топ дейді. Үш адам болғанда оны әдделенеді, бөлімше дейтінді. Соның бастығы болу керек. Ал енді қазірге қойып атқан мақсат, бес адамға бір бастық. Жаңа бір бастықтың басы кетіп отырады. Яғни қызмет ететін жандарды көбейту ғой. Иә. Орындаушыларды. Иә, Өмірзақ мырза тағы да жолдауда елбасы маңызды бір дүние туралы айтып өтті. Милицияны өзіне тиесілік емес функциялардан айыру керек деді. Ол қандай функциялар сонда бұған дейін өзіне тиіс болмай келген? Сол туралы да тоқталып өтіңізші. Ол жағдайға келсек, расында да артық функциялардан арылту полицияны деген мақсат қойып отыр елбасы. Ал енді бұған былай да айтуға болады. Мысалы, осы полициясыз любой жағдай шешілмейді. Әр бір десім, көшедегі жол тазалайтын машинелер бар ғой. Солар жол тазайды, ол соның міндеті. Бірақ солар уақытында жылдам көшені тазалау үшін, оның алдында міндетті түрде жаңағы жол полициясы жүреді. Күнделікті көлікпен тазалау. Бұның жұмысы жаңағы құқықтық тәртіп сақтау. Ал бұл келеді жаңағы көше тазалап жүрген машинені сапаровождать етеді дегендей. Өйткені аға, адамдар қалай қазір көше тазалаушы көлікті көрген кезде ешкім жол бермейді. Жол бермейді, жол бермейді. Ал егер жол полициясының қызметкері жаңағы сиренасын қосып келе жатса, міндетті түрде жолды босатады. Иә. Қалай енді бұл функцияны кімге береміз сонда? Вот, кімге бересіз? Полиция, полициядан басқа кім жасайды оны? Өйткені бағынбай жолдан кешірім өттім. Бұл жалпы реформа, модернизация деген нәрсе, бұл ең бірінші елбасы болған назар неге аударып отыр? Бұл бүгінгі өмір сапасының негізгі көрсеткіштерінің бірі. Сапалы өмір, адам қорқпау керек. Үйінен шығуға, жұмысына баруға, демалуға. Бұл мәселе бір күнде туындаған жоқ. Бұл мәселеге өздеріңізге белгілі, елімізде көптеген оқиғалар болды, резонансты. Осының бәрі туындай келе, бүгінгі мәселе, модернизация мәселесіне кеп тірелді. Бұл, мысалы, тек қана ішкі істер органдарының жұмысы емес бұл. Бұл біздің қоғамның жалпы жұмысы. Біз бұлай екіге бөлінбеуіміз керек шартты түрде. Мынау ішкі істер органдары. Бүгінде біздің азаматтарымыздың санасында осындай бір екіге бөліну бар. Мыналар жаңағы полиция, біз азаматтық қоғамбыз. Ал онда жұмыс істейтін біздің бауырларымыз, біздің балаларымыз. Бұл деген бұл қоғамның бірігіп отырып шешетін жұмысы. Мына бүгінгі қоғамдық кеңестерден қандай жақсы ұсыныстар түсіп жатыр осы полицияны модернизация жасауға. Мысалы, жаңа өздеріңізге айтып отырған өзіне тән емес функциялар деп. Жаңа сіздерге кіре берісте тепсе темір үзетін екі құқық қорғау органының азаматы тұр астында. Ол кісі, мысалы, ол екеуі неғып тұрып жүрді. Менің бетіме бір қарап, өтіңіз деген сөз айту үшін ба? Мысалы, осыдан басталады, өздеріне тән емес деген. Бұндай өзіне тән емес функция ішкі істер органдарында бүгін жетерлік жаңағы күзет қызметінен бастап, тіпті мен айтар едім, менің жеке пікірім бұл. Мысалы, төтенше жағдайлар, бұл қылмысқа қарсы күреспейді ғой. Мысалы, өрт сөндірушілер. Елбасы не деп айтты? Елбасы нақты екі функцияға. Бұл қылмыспен күрес деді, екіншісі қоғамдық тәртіп деді. Осы екеуіне назар аударуымыз керек, қалғанын жаңағы нарыққа беруіміз керек. Сол сияқты жаңағы күзет қызметі. Басқа, мысалы, бүгін бізде жеке өрт сөндірушілер бар, мысалы, кәсіпкерлер. Мысалы, қазмедиа орталығы сияқты осындай стратегиялық ғимараттарды күзет қызметіне тапсыруға кеңес бересіз ғой сіз? Иә, мысалы, күзет қызметіне ол, мысалы, жеке кәсіпкер осы қызметті, мысалы, жаңағы ішкі істер органдарынан кем атқарады деп, мысалы, мен ойламаймын. Иә, арнайы. Оның үстіне бұл модернизация, реформа деген бұл бір бір жыл бұрын басталып, келесі жыл бітетін нәрсе емес. Бұған дайын форманы, мысалы, Грузияныкына кеп сала қоюға, болмаса басқа бір модельді қоя қоюға болмайды. Мысалы, осы кешіріңіз сөзін бөлген. Жалпы, біздің өзіміздің менталитет осы дүниеге араласа ала ма? Заң шығарған кезде жалпы біздің қызметкерлердің менталитетіне әсер ете ала ма? Әрине. Мысалы, біз мәжіліс депутаттары ретінде, заңнама сот құқықтық реформа комитеті ретінде осы бүгінгі модернизация реформаны сапалы заңмен қамтамасыз етуге, мысалы, біз дайынбыз. Өздеріңізге белгілі, мысалы, өткен жазда жергілікті полиция туралы заңға, жергілікті полиция емес, ішкі істер органдарының жұмысын жетілдіру туралы заңға қол қойылды. Соның ішінде, мысалы, ішкі жергілікті полиция қызметі де бар. Бұл, мысалы, реформа осыдан бірнеше жыл бұрын басталып кеткен реформа. Өйткені жаңа халық полициядан қорқпау керек, полиция халыққа бір табан жақын болу керек.
бізде мысалы мәжіліс қабырғасында бірнеше үкімет сағат өтті. Мен мысалы өзім сол жерде баяндама жасадым, Японияның мысалын келтірдім. Сіздерде бүгін міне бүгін Өмірзақ ағамыз айтып отыр ғой, мына фронт офис деген шықты. Адам баласы келген кезде ол милицияға тек қана қылмыс бойынша ғана келмеуі мүмкін, жөн сұрап келуі мүмкін. Не істеймін деген. Мысалы фронт офис деген асып жатыр. Оң бастама, оң нәрсені оң деп айтуымыз керек. Фронт офис адам ақылын айтады, кеңесін айтады. Мен сол фронт офисті мына біздің қаланың көрнекті жері бар ғой. Мысалы Японияда кабан дегендер, кобан деген жаңағы шыныдан жасалған 50 квадраттық жаңағы бір ғимараттар. Соның ішінде полиция да отырады, халық полицияны көріп отырады, полиция халықты көріп отырады. Кез келген, мысалы, телефон ұрланса, ол 1 секунд, 2 секунд ішінде жедел жетіп, сол жерде хабар бере алады, болмаса адасқан адам жөнін сұрай алады. Бізде полицияны соған әкелуіміз керек. Құбыжықтан емес, соған әкелуіміз керек. Я, бұл жаңа өзіңіз айтып отырсыз, құбыжық деп. Бұндайға дейін не апаруға не себеп болды деп ойлайсыз жалпы? Бізде полиция қызметкерлеріне мынандай бір дүние жетіспейтін сияқты, әлде бұл заң жүзінде ма? Жалпы өзім көлік жүргізушісі ретінде айтып отырмын, тоқтатқан кезде ескерту жасалмайды, бірден жаңағы протокол толтырылып жатады құжаттамалар. Осы ескерту деген нәрсе бұл шетелде баяғыдан жолдаға қойылған. Неге бізге келе ме осы заңнама аясында? Бізде жалпы сіздің айтып отырғаныңыз мысалы жеке бір сәттік нәрсе. Жалпы мына ішкі істер органдарының бұл жаңағы сіз айтып отырған өзгерістер, бұлар мына бүгінгі заман талабына сәйкес келу керек барлығы. Жаңа сіз айтып отырған әрине болады. Бұл бір жағынан үй жоқ, күй жоқ, жалақысы төмен жүрген мысалы ішкі істер полицейді сіз одан жаңағы сервистік қызмет көрсететін күлімсіреп тұратын жайдары адамды одан талап ету қиын. Оның бала шағасы тұратын жер жоқ болса, оның жалақысы жаңағы арендасына жетпейтін болса, үйдің арендасына, ол қалай ол сізге санасын тұрмыс билеп жүрген жан? Иә, өте дұрыс айтасыз. Біз негізі осы аш бала мен тоқ бала ойнамайды дейді. Осы мәселені біз осыдан бастап қарауымыз керек. Бірақ бұның өзі бүкіл мәселені шешіп бермейді бізге. Бұл жаңағы ең бірінші полицияға түсем деген баланың болмаса жас адамның мынау не үшін жұмысқа келіп жатқаны, ол расымен де халқына қорған болайын деп тұр ма, болмаса ертең жаңағы сол халықты қанайын деп тұр ма? Осыдан басталу керек та полицияның жұмысы. Ары қарай жақсы кәсіби жаңағы талғам мен ары қарай кәсіби таңдау мен ол бала өсу керек, жоғарылау керек мысалы. Аға, сөзіңіздің жаны бар. Расымен де мүмкін бізге осы полиция қызметкерлерінің құқық қорғау органдарында жаңа кадрлар даярлау мәселесіне үлкен назар аудару керек шығар. Енді мысалы бұрынғы көзқарас қалыптасқан қанша жылдардан бері өзге елдердің саяси енді геосаясатта бар, мұнда әсерлер бар. Мүмкін біздің қазақы салт санамызда жаңа кадрларды, жаңа буынды дайындау керек сияқты. Аға, қалай ойлайсыз? Сіз жауап беріңіз. Дұрыс. Бұл жағдайда жаңағы жол картасында ескерілген. Бізде ведомстволық білім беру орындары бар. Бүгінгі күнде осы жол картасы шыққанша 12 сондай оқу орны бар еді. Сол 12-нің ішінен қазір 5-10 ғана қалдырып отыр. Біз біреуі Алматыда, Қарағандыда, Қостанайда, сосын Ақтөбеде. Академиялар, иә? Академиялар. Өңгөлердің бәрін қысқартып отыр. Жақсы шығар енді ол. Қысқартудың басты себебі неде? Басты себебі қысқартудың, мысалы, сапасыз білім бе, әлде қалай? Сапасыз білім бе? Үйткені жаңағы бізге келетін мынау жоғарғы білім алып, гражданский дейміз ғой, институтты бітіріп келеді. Оны 4 жыл оқытып, ана академияның сұрауы 4 жыл. Ол қажеттігі жоқ. Өйткені жоғарғы білімі бар, тек қана кәсіби мамандықтарды беру мақсатында. Бұнда сонда бұл жаңа жоба бойынша тергеу оперативный қызметкерлер, оперативтер, олар мысалы 6 ай оқиды. 6 айда солар өздерінің жаңағы жұмыстарын сол оқып шығады. Даяр болып шығады. Ал енді басқа сала, административный полиция дейміз, участковый дейміз, олар үш ай. Сол үш айдың ішінде жеткілікті. Бұнда тек қана арнайы енді мынау қылмыс ашу саласындағы тергеу жұмыстарын оларға көбірек жаңағы процессуалды жаңағы нелерді, заңдарды үйретіп сөйтеді. Міне осындай жаңалықтар кіріп отыр. Бұл екінші бір мәселе бар. Жаңа
ішкі істер министрінің сөзіне қарасақ, 500-ге тақау басқарушы звенодан адам қысқарады екен, лауазымда қысқарады екен, 450 деп айтып отыр ғой. Енді осы 450 азаматтың тағдыры не болады ары қарай? Бұл кісілер көктен түскен жоқ қой. Бұл кісілер жаңа участковыйдан бастап бүгінгі бұл кісілердің ең кем дегенде деңгейі жаңа полковник, подполковник, майор деңгейіндегі қызмет етіп жүрген азаматтар. Бұл 450 азаматты қайда жібереді? Бұл мәселені ойлану керек. Қысқарту шаш ал десе бас алып, жаңа қысқартудың жөні осы екен деп, ол адам бір отбасы қарап отыр. Әрине, бір отбасы қарап отыр. Бір отбасы қарап отыр. Сондықтан бұл бір көп кешенді мәселе. Кешенді жұмысты қажет ететін мәселе сияқты. Енді барлығына да енді сәттілік тілейміз. Оң бастама, оң нәтижеге жеткізсін деген тілекпен, жалпы азаматтар санасында полицейлер жазалаушы емес, қиын жағдайда көмек көрсетуші деген түсінік қалыптасуы керек деп елбасымыздың өзі тапсырды ғой. Енді осы сәтте расында да сіздердің істеп жатқан еңбектеріңіз өте ұшан теңіз. Соның барлығына сәттілік тілейміз, жақсылық тілейміз. Көп-көп рахмет сіздерге. Рахмет. Иә, осы бір құқық қорғаушыларды көргенде қорқып, үркіп тұрудан айырылады деген сенімдеміз. Халық бұл стереотип бұзылса екен деген тілегіміз бар. Бізді қаншама құқық қорғау органдарының қызметкерлері де тамашалап отыр ғой, дәл қазір мейірімдірек болайық. Сіздерге көп рахмет аға, уақыттарыңызды бөліп біздің көрермендерге осындай тамаша сұхбат бергендеріңіз үшін. Рахмет, жақсы, амандықта болайық. Бізде бейнебаян, ән тыңдайық. Шай жүріп тұрсыз. Рахмет аға. Өздеріңе рахмет. Алайын, жақсы. Бақытты болыңдар. Сағынып жүрмін әлі де сені, сағыну өмір заңы деседі. Аңсап өткенді қанша көктемді шығарып салдым қимай, жанымды қимай, тағдырыма кеттің сен сыймай. Неге жүрек бір сәт тынбайды, неге мазалайды бұл қайғы? Сонсың,
Өте әсерлі өнер туындысы, қымбатты көрермен, осындай лирикалық нотада біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Енді жаһан жаңалықтарынан бір ақпарат айта кетсек. Гиннес рекордтар кітабы тағы бір есіммен толықты. 41 жастағы ағылшын мүсіншісі осы бір жаңалығымен YouTube желісінде танымалдылыққа ие болды. Ал осы рекордты 350 мыңға жуық әлеуметтік желі қолданушылары тікелей эфирде тамашалады. Джеймс Брутон есімді азамат 3D үлгісіндегі ең үлкен мүсінді жасап шығарды. Дүние жүзі бойынша ең ерекше адам мүсіні 12 футты құрады, яғни 3 метр 62 сантиметр. Жобаның авторы әр бөліктің сәтті шығуын жіті қадағалап, көпшілікті талантымен тәнті етті. Ал осы еңбек екі компьютердің көмегі арқылы жасалды. Оған тура 500 сағат уақыт жұмсалды. Бұған дейінгі рекорд Қытайда тіркелген еді. Ерекше рекорд өзгеше жаңалық болған сөзсіз. Құрметті көрермен, бұл осы уақытқа келіп түскен соңғы ақпараттардың бірі. Ал біз дәл қазір бағдарламамызды мүсін өнері тақырыпымен ары қарай жалғасақ деп отырмыз. Алматылық өнер иесі Нұрғалым Исабаевтың шығармашылық әлемі туралы дайындалған арнайы бейне үзікті бірге тамашалайық. Мүсінші Нұрғалым Исабаев саз балшықтан Мұқағали Мақатаевтың мүсінін жасап жатыр. Туынды сәтті шығу үшін автор Ақиық ақынның өлеңдерін оқып, мінез құлқы болмысы жайлы зерттеп ұзақ дайындалыпты. Мүсін ретінде бұл кісіні мына пошымын бәрін әбден терең зерттеу барысында бұл кісінің мына иегі менен маңдайы менше өте бір характер беретін сияқты басқа адамдарға қарағанда. Сонысына қарап мен мына образды жасап шығарып жатырмын деп ойлаймын. Өйткені енді бұл да аяқталу бір барысына келіп қалды жұмыс. Ізденіс барысында қиналдым кішкене басында. Өйткені образ таба алмай кішкене қиналған сәттер болды. Нұрғалым Исабаев 20 жылдан бері мүсін өнерімен айналысып келеді. Оның жұмыстарын Франциядан, Қытайдан, Дубайдан кездестіресіз. Ал Түркияның Анкара қаласында қойылған Сүйінбай ескерткішіне мамандар жоғары баға берген. Мүсін сәтті шығу үшін өзіндік көзқарас үнемі ізденіс керек дейді кейіпкеріміз. Сонымен қатар мүсінге қолданатын құралдың өткір, таза болғаны да маңызды екен. Бұл өнерде спорт сияқты ғой, бұл жерде де адам күнделікті іс-қимылда болмаса спорт формада болмайды деген сияқты. Мүсіншіде сол қимылда өнерде еңбек ете бермесе қарайып қалуы мүмкін. Сол үшін күнделікті жұмыс істеуге тырысам, көп уақытымның өтетін сол шеберханада өтеді. Ал енді шабыттың келуі әрқалай енді кейде бір екі айлап, үш айлап, бір жылдап кемей қалған дүние бір күнде келе салатын бір қызық сондай өзі дүниелер болады. Ол соны шабыт деп мен есептеймін. Нұрғалым Исабаевтың мүсін өнерін таңдауына әкесі Баймұхан Исабайұлының ықпалы болыпты. Баласының бойындағы қабілетті байқап, Алматыдағы көркем сурет колледжіне ертіп келеді. Ұстаздары Бақытжан Әбішев, Хакімжан Наурызбаев, Төлеген Досмағанбетов, Еркін Тілегұлынан мүсін өнерінің қыр-сырын үйренеді. Бүгінде өзі де шәкірт тәрбиелеп жүр. Мына мүсін негізі жеңіс күні деген тақырыпқа байланысты болып келеді. Яғни бұнда 9 май Ұлы Отан соғысы біткеннен кейін барлығы тойлап, осы аталарымыздың сол бір қуанышты сәтін бейнелеген мүсінім. Нұрғалым ағай бұл жерде басында маған бір аяқта, яғни динамика болсын деп үйреткен. Нұрғалым ағай бізге үйреткен істері ол мүсіннің формасын, мүсіннің жанын сезіну дегендей мағынада айтып түсіндіреді. Және де Нұрғалым ағай өте керемет, өте ашық жанды, бір ауыр айтқан сөздері
мүлдем болмаған. Сүйінбай, Жамбыл, Мұқағали, Тұманбай, Райымбек Батыр, Сәкен Имановтың ескерткіштерін мүсіндеген Нұрғалым Исабаевқа шетелден де тапсырыс жиі түседі. Суретші Эльнара Молжігітовамен шаңырақ көтеріп, бүгінде екі ұл бір қыз тәрбиелеп отыр. Құрметті көрермен, тікелей эфирде Таң Шолпан. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін дүйсенбі, дүйсенбі тек қана жағымды жаңалықтарға толы болсын. Өйткені апта соңына дейін сондай көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін бүгінгі күн жақсы өту керек. Иә, бұл апта сіздер үшін продуктивті болсын деп тілейміз. Қымбатты көрермен, белсенді болайық. Тікелей эфирге хабарласу мүмкіндігі бар екендігін ұмытпаңыздар. 75-72-22 ол біздің байланыс нөміріміз. Астана қаласының коды 71-72. Біз тікелей эфирде сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтудеміз. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Теледидардан көруге болады. Және мінекей мен телефонда, смартфонда қолымда текке ұстап отырған жоқпын. Қазақстан ТВ қосымшасын жүктеп алсаңыз, Қазақстан телерадио корпорациясының құрамына кіретін арналарды, радио толқындарды барлығын біздің қосымша арқылы көруге, тыңдауға, тамашалауға мүмкіндік бар. Ұмытпаңыздар. Және Инстаграм желісіне де ой пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Біз тікелей эфирде оқимыз. Иә, қымбатты көрермен, өздеріңізде сезіп отырған шығарсыздар, бұл жарнама үзілісі. Жарнама көрейік. Әріптестер, жалпы сыйлық сыйлау адамның жүрегін кірбіңнен тазартады дегенге келісесің бе? Иә, жал, мен сенімен келісемін. Дұрыс айтасың. Өйткені сыйлық сыйлаған адамның және сыйлық алған адамның да бір-біріне деген сүйіспеншілігі артатын сияқты. Енді халықтың бір бөлігі көбіне сыйлықтың ішінде жейтін нәрсе болғаны дұрыс деп жатады. Өйткені бұл адамның несібесін молайтуға да өзінің оң әсерін тигізеді дейді. Бұл да бір ырым дейсің ғой. Дұрыс айтасың. Ал жалпы сыйлық сыйлауға арналған сөмкені қалай жасауға болатындығын бізге әлбек көрсетпек екен, ендеше бірге тамашалайық. Сыйлықты бергеннен кейін әдемілік беру керек қой. Дұрыс айтасың. Және қолдан жасалған сыйлықтың орны ерекше болар сөзсіз. Лайфхак айдары. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер. Біз бүгін мынандай ұлттық нақышта өрнектелген сыйлыққа арналған сөмке жасап көрсетеміз. Ол үшін бүгін маған көмектесетін Астана қаласындағы нөмір 74-ші мектеп гимназиясының көркем еңбек пәнінің мұғалімі Бақытгүл Алтынбайқызы. Ол үшін сізге өрнек формасындағы үлгі, 40 сантиметр болатын түрлі түсті жасанды киіз, алдын ала өлшеніп кесілген сөмкенің бұрыштары, өткір ғайшы, өрнекті тісі бар ғайшы, тігін машинасы, 60 сантиметрлік жіңішке бау қажет. Дайын болсаңыз, бірге қайталап жасап көрейік. Қымбатты көрермен, сыйлық қарналған сөмке жасау үшін өзіңізге ұнаған мындай өрнекті ойып алып бастыруыңызға болады. Ал біз бүгін Таңшолпан бағдарламасына арнайы мынандай жазумен өрнектелген сөмке жасап көрсетпекпіз. Дайынбыз ғой? Олай болса бастайық. Мен сізге көмектесіп тұрайын. Алдымен өзіңіз таңдап алған түстегі 40 сантиметр киіздің бұрыштарын ұқыптап, тігін машинасымен бастырып шығамыз. Таңдаған өрнегіңізді құралдың түсінен бөлек, қалаған матаңызға бастырып сызып алыңыз. Ал сөмкенің бетіне өзіңіз қалаған кез келген өрнекті қондыруыңызға болады. Ал өрнекті өткір ғайшымен ұқыптап кесіп аламыз. Сұлбасы дайын бол. Кесілген қалыпты сөмке пішінде скиздің алдына мынадай етіп тігін машинасымен бастырып шығамыз. Енді жіңішке бауды сөмкенің ернеуіне қойып біріктіреміз. Содан соң сөмке формасындағы киіздің екінші бетімен біріктіреміз. Мінекей, қымбатты көрермендер, Таңшолпан бағдарламасына арнайы жасалған сөмкеміз дайын болды. Және бірнеше мынандай сыйлыққа арналған сөмке жасадық. Тіпті бұл сөмкелердің өзі сыйлыққа беруге болатын сияқты. Қымбатты көрермендер, сіздер де қарап үйреніп алыңыздар.
түрлі өрнектермен көмкерілген сәнді сөмкені қалаған киімнің түсімен үйлестіріп ұстап жүруге болады. Ол пайдаңызға ғана жарап қоймай, сұлулығыңызға әрі бере түседі. Әлібектің жасаған дүниесі әсіресе қыз-келіншектерге үлкен пайдасын тигізген лайфхак болды деген ойдамыз. Құрметті көрермен, ары қарай тағы да бір ақпаратпен жалғасақ. Күні кеше Астана қаласында бүлдіршіндердің Алтын дауыс 2019 ән-би сайысы өтті. Шара елорданың 20 жылдығына арналып ұйымдастырылған екен. Сайыстың басты мақсаты мүмкіндігі шектеулі балалардың да жарысқа қатысуына жол ашу. Өнер додасына балабақша және мектеп жасындағы 100-ге жуық қатысушы бақ сынады. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта сайысты дәстүрлі түрде өткізуді жоспарлап отырғандығын да айтып өтті. Енді біз тек қана дені сау осындай өзіміздің балалар емес, ерекше мүмкіндіктері ерекше шектеулі балаларды қосып отырмыз. Олардың көбісі үйінде отырады, олармен іс-шаралар өте аз жүргізіледі. Сондықтан олар да көрсін, жай балалардың арасында өсуі керек. Себебі келешекте бәрібір олар осы балалардың арасында болып еңбек етіп, осы балалармен бірдей жұмыс жасау керек. Ерекше балапандарға арналған өнер додасының жалғасын тапқанын біз де қолдаймыз. Қымбатты көрермен, әрі қарай бағдарламамызды өзге тақырыппен жалғастырсақ деп отырмыз. Бұл тақырып әсіресе нәзік жандылар үшін өте маңызды болады. Қазір мейкаптың, яғни макияждың түрлі әдіс тәсілдері бар. Бүгін біздің әріптесіміз фэшн үлгідегі макияждың қалай жасалуға болатынын көрсетеді. Бірге Фэшн макияж сән индустриясының ажырамас бөлігі. Бояудың бұл түрі мейкап шеберіне қалыптасқан қағидалардың шеңберінен шығып, шығармашылық еркіндікке қол жеткізуге мүмкіндік береді. Сән шараларындағы опа-далап жағу өнері көп уақыт бойы смоки айс техникасымен ғана шектеліп келді. Дегенмен ағылшын модельері Джон Галлианың батылдығы сән алаңдарындағы қиял мен креативтің киіммен ғана емес, беттегі бояу арқылы да берілуіне ықпал етті. Біз шараларда тек беттегі макияждарды көрсету емес, ол жерде ең маңыздысы бізде киіммен әшекей болып табылады. Сол себепті модельді өте қатты боямаймыз, көз тартарлықтай. Фэшн мейкапта көбінесе тондар өте жұқа, төте жұқа. Модель өзінің табиғи сұлулығында кішкене ғана соны көрсетеміз. Жеңіл бәрі қасын жоғары қаратып таратып, ешқандай артық ештеңе қоспаймыз. Көзіне немесе еріне көбірек, екеуінің біреуіне көбірек мән береміз, екеуінің біреуісін қамтық қоямыз. Сән әлемінде бүгінгі күннің тренді аясында жұмыс істеу мүмкін емес. Шеберлер болашақтың образын жасауға күш салады. Сондықтан дизайнер мен бет әрлеуші бірігіп жұмыс істейді. Кейде тіпті мейкап шебері сәнгердің идеясын жүзеге асыруға тырысады. Сәнаптауықтарында образға сәйкес біз макияждарды ауыстыруымыз қажет болады. Соны үлгеріп минуттар береді, бір 2-3 минутта біз соны ауыстырамыз, кешкі макияж. Соны біз өшіріп қайтадан жеңіл макияж жасап, соны арасында үлгереміз. Фэшн мейкап жоғары талғамда жасалатын макияж. Әдеттегі макияждың мақсаты олқылықтарды барынша жасыру болса, сән шараларына арналған бет әрлеу техникасы кейде модельдің кемшіліктерін ерекшелік етіп көрсетуді көздейді. Я қымбатты арулар, өзімізге күтім жасайық, бірақ басты сұлулық жүректе екендігін ұмытпайық деген тілекпен бүгінгі бағдарламамызды жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға біздің сыйлы мейманымыз келді. Таныс болыңыздар. Қазақ спорты газетінің бас редакторы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, журналист Дүрәлі Дүйсебай ағамыз бүгін студиямызда қонақта. Таң жарық болсын. Қош келдіңіз. Қайырлы таң, Дүрәлі мырза. Уақыт тауып біздің студиямызға келгеніңізге алдымен алғыс айтамыз. Енді Қазақ спорты газеті 60 жылдық тарихы бар, шежіресі мол басылым. Дәл биылғы жылы 60 жылға толып отыр екен. Құттықтаймыз шын жүректен. Еңбектеріңіз елене берсін дейміз. Аға, енді осы тұста тарихына біраз үңілгім келіп отыр. О баста бұл газет қалай құрылды? Даму кезеңдері қалай болды? Мазмұны қалай болды? Бүгін салыстыра отырсаңыз, қандай өзгерістер бар? Түрлі дағдарыстарды шыдап, жеңіп шыққан басылымдардың бірі ғой. Енді 60 жыл деген оңай емес қой. Аз уақыт емес. 60 жасқа келген газет бізде өте аз.
Мысалы, бір егемен Қазақстан сияқты, Қазақ газеті сияқты жүзге келіп селтілдеп отырсақ кенеке. Бірақ 60 жас дегенде өте үлкен тарихы мол нәрсе. Енді спорт газетінің тарихы алыстан басталып отыр ғой, енді 59 жыл сол 1 қаңтар күні жасалған. Өздеріңіз білесіздер, кез келген газет немесе бір жаңадан ашылатын нәрсе сондай бір бір даталы күндерге нақтылап келіп қойылады. Мысалы, сол 1 қаңтарға қойғанда сол болу керек, 1 қаңтар күні шыққан. Енді белгілі ғой, бұл оған дейін бізде спорт басылым болмаған. Сондықтан қазақ спорт журналистикасының тұңғыш қара шаңырағы деп отыратынымыз да сол. Қазір қара шаңырағы осы спорт газетінен басталып, қазір кезде бізде қаулап өсіп жатыр ғой. Спорт басылымдары да, порталдары бар, сайттары бар. Оның барлығына меніңше сол алғаш негіз болған осы спорт газеті болу керек. Өзімізде, егер білетін болсаңыздар, біз біздің кезімізде өзі екі газетке міндеттеп жазыратын. Біреуі, егер пионер болса, Қазақстан пионер, егер комсомол болса, Лениншіл жас. Міндетті түрде. Екінші газетте міндетті болатын. Бірақ оны өзіңіз таңдайсыз. Сонда қарап таңдап алатын спорт болатын. Спорт арзан 84 дейінде кішкентай ғана газет етін. А4-пен шығатын кішкентай ғана газет. А4 емес, А3-пен шығатын кішкентай газет еді. Содан бәріміздің махаббатымыз оянып, түбінде ақыры спортшы болдық, спорт журналисі болып шықтық. Содан көптеген мықтылар шықты. Енді бастау оңай емес. Енді қазір бұл газеттің 60-қа келіп отыр дейміз. Ортада қаншама газет, журналдар шықты, порталдар шықты. Бірақ осы газет 60 жылдың ішінде көп құқайды көрді. Ол енді кейде саясатқа да байланыстырып жатады, кейде жалпы оқырманның ықыласына да байланыстырып жатады, көзқарасына байланыстырып жатады. Сол бір 2 жылдай газеттің жабылып қалған кезі болды. Өзі бір газет емес қой, 2 газет. Біреу орысша, біреу қазақша. Қазақ спорты және спорт газеті. Бұрын спорт деп келген біз, осыдан 1.5 жыл бұрын, 1 жылдан сәл астан бұрын, Қазақ спорты деген газет шығарған, Қыдырбек Рысбекұлы деген үлкен бір журналист бауырымыз бар, өзі құрылтайшы болып сол газет шығарған. Енді кейінірек сол газетті біздің баяғыда екеуде спорт болып тұрған екен қайсысын аламыз деп жүретінбіз. Сонда Қазақ спорты керек, орыс спортын аламыз деп сөйтіп жазылатын. Сол Қазақ спорты деген ат өзімізге қайтадан айланып келді. Сол Қазақ спортын бізге берді, екеуі қосылыпты, екеуі бір газет болды. Сонымен қазір қай газет, қайсысы орысша, қайсысы қазақша деп айтпаймыз. Қазақ спорт дейміз және жай спорт дейміз. Міне осылай қазір Қазақ спорты болып аталуының өзі осы. Сонда Қазақ газет жабылғанмен орыс газеті жабылмай тұрды 2 жыл бойы. Сонда мен кейде ойлаймын, біздің анау қазақ азаматтарының кейде салғырттау орайтыны, қамшылап отырмасаң, түртіп отырмасаң, ұрып отырмасаң жазылмайтыны, кейде алып барып қолына бүйтіп ұстатып, айлық алғанда барып қолын қойғызып алмасаң болмайтын сияқты. Ал орыс тілінде газетке өздері ешкім қамшыламай ақ жазылып отырды. Сол кезде өзі редактор болмады. Мен осындай кезең болды. Одан кейін де біраз кекілжіңдер болды. Кейін газет мемлекеттен тыс болған кезде бүкіл газет шығарып жіберді ғой мемлекеттің қарамағынан. Сол кезде далада қалып кеткен кез болды газеттің. Енді өздеріңіз ойлап қарасаңыздар, 60-қа келген газет, біз қолдан газет жасап жатырмыз, газеттер шығарып жатырмыз, ана Проспорт дейміз, тағы бір бәлелер шығарып жатырмыз. Ал енді дайын тұрған спорт газеті мен Қазақ спорты газетін пайдалану керек қой. Қазіргі саясатымызда президенттен бастап осы спорт мәселесін қатты қолдайды. Президенттің өзі спортшы, әуесқой спортшы, кәсіби спортшы ол кісі. Содан кейін кез келген жолдауында, кез келген әңгімесінде, кез келген тапсырмасында спортты айтып отырады. Біз енді осы газеттерді пайдаланып соны насихаттау болады ғой. Сонда біз қазір өзіміз насихаттап отырмыз. Осыған қолдап ары алып кететін болса,
Өте, мысалы, 60 жылдық тарихы бар газет үшін, бұл өте бір керемет, оңтайлы сәт болар еді. Расында да енді 60 жылдық тарихты қысқа ғана сұхбатта барлығын айтып өту мүмкін емес. Дегенмен де ең маңызды деген сәттеріне тоқталып өткеніңізге көп-көп рахмет. 60 жыл ол қаншама өмір, қаншама тағдыр, қаншама қызметкер. Расымен де спорт журналистері үшін үлкен мықты мектеп екендігі сөзсіз. Қазіргі енді бәсекелестік белең алған заманда өзіңіз айтып отырсыз, көптеген интернет порталы бар, көптеген басқа да газеттер, басылымдар бар. Қазіргі спорт журналистері мамандарына көп нәрсе байланысты. Сіздің пікіріңізше, мамандар қазір жеткілікті ме? Қандай талаптар қоясыз журналистерге? Дұрыс сұрақ болып тұр. Шынына келген кезде мынау маман мәселесі сонша бір өткір қойылып отыр деп айтпаймын. Спорт журналистер көп. Спорт журналистер жеткілікті. Жаңа порталдардың ашылып жатқан, егер спорт журналист жоқ болса, порталдар, сайттар, газеттер ашылмайды ғой. Бірақ солардың басын біріктіретін бір орталық керек секілді болып тұрады бізде. Қауымдастықтар бар. Енді жазып тұратын және жұмыс істейтін орталықтар керек. Мысалы, біздің газет секілді. Қазір маман, бірақ сол мамандарды әзірлеу, яғни салалық мамандар дайындау мәселесі ол өте керекті мәселесі. Біз мысалы, мен өзім тағы да Евразия университетінде журналистика және саясаттану факультетінің қоғаммен байланыс және телерадио және қоғаммен байланыс кафедрасында жұмыс істеймін, сабақ берем. Осы негізі университет басшылығы анау неде Сыдықовтан бастап осы мәселеге қатты көңіл бөліп отыр. Одан кейін мына Қайрат Өмірбаев Сақ деген декан бар. Ол кісі өте қатты осыған мән береді. Сол кісі арнайы кезінде шақырған еді, осы спорт мамандарын даярласақ деп. Соған біраз спорт журналистерін даярладық, оқыттық, мынау комментатор шеберлігі дейді, спорт шолушысы дейді, жалпы спорттың табиғатына байланысты. Енді биыл осыны қайтадан қолға алу мәселесі қойылды. Жақында ғана біз 60 жылдыққа байланысты Евразия университетінде үлкен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өткіздік. Сол конференцияда атауы Қазақ спорт журналистикасы. Кеше, бүгін, ертең деп қойдық әдейі. Өйткені кеше күні бар, біз тарихты ойламасақ бүгін болмайды ғой. Бүгіні бар, енді бүгінді ойлағаннан кейін ертеңді ойлауымыз керек. Сонымен ертеңі бар деп үлкен конференция өткіздік. Сонда бүкіл мүйізі қарағайдай қазақтың спорт журналистерінің бәрі бас қосылды. Сонда көптеген мәселелер айтылды. Енді олай арнайы жинақ болып шығайын деп. Сіздің сөзіңізден шығып отыр ғой. Қазір біздің әріптестеріміз осы салалық басылым беттерінің кішкене енді мәртебесі деген келмейді. Сұранысы дейінші, сұранысы азайған сияқты. Себебі интернет, тағысындағы ақпарат көп заманда салалық журналистиканы дамытуға. Әсіресе мен салалық басылым беттерінің маңыздылығын көтеру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Енді бұл да күрделі мәселе. Мысалы, қазір бізде порталдар мен сайттарға көп кетіп қалып жатыр. Мысалы, мынау олимпиадалық цикл деген бар. Олимпиадаға дайындау үшін бір 4 жыл бойы дайындалады. Негізі олимпиада біткеннен кейін келесі олимпиадаға дайындалады ғой, олар жалғасып кетеді. Бір процесс, мысалы, сонда олимпиадаға алып барған кезде біз көбінеге блогер сияқты, яғни сонда сайттың адамдарын апарып жүрміз. Өйткені бір жағынан өте дұрыс. Олар өтіп жатқан жарысты сол орында отырып беріп жатыр. Беріп лақтырып жатады. Әрине, ал бірақ мына газеттің ерекшелігін біз көп түсінбей жатырмыз. Газет деген бұл қатталып қалатын дүние. Бұл ертең біздің тарихымыз. Сондықтан газетті әрі бұл тек қана жаңалық берілмейді. Біздің газет апталық қой. Бір аптан ішінде сіз жаңалықты, күнделікті жаңалықты бере алмайсыз. Сондықтан бізде сарап деген мәселе болады. Яғни талдамалы материал, аналитикалық материалдар беру мәселесі. Біз егер талдап отырмасақ, айтып отырмасақ болмайды. Сол бұлар мысалы блогерлер немесе жағы порталда, сайтта жұмыс істейтіндер, олар соны бере салады, мәліметпен соңына отырады. Ана жеңімпаз болды, мынау 3-ші орын алды, 5-ші орын алды деген мәселелермен. Ал солар келгеннен кейін жарыстан соны талқылап, аналитикалық, яғни талдамалы дүние беріп жатпайды.
біз талдауымыз керек қой, біз неден ұтылып қалдық? Неге біз келесі циклға біз қалай дайындалуымыз керек? Біз анау бокстен керемет біз, бірақ бокстен кереметті көрсете алдық ба? Не, қай жерде қандай біздің жіберіп қойған олқылығымыз бар дегенді газетте талдап жазамыз. Иә, және газеттің артықшылығы сенімділігі. Достоверность дейді ғой, мысалы, біз жазған нәрсені бірнеше адам оқиды. Және тасқа басылған екен, онда қате кетпеу керек. Ақпараттың шынайылығы өте дұрыс айтасыз. Ал мынау порталдарда, сайттарда көбіне асығыс берілгеннен кейін және оны өзі ғана беріп жатқаннан кейін, оны ешкім тексеріп отырмағаннан кейін кетіп қалып жатады. Кейін тіпті авторын табу да қиын болып жатады. Одан кейін біз қазір кабинеттік журналистикаға көштік. Кабинеттік. Біздің кезімізде мен лениншіл жастан бастағам, лениншіл жастан спорт бөлімінен бастадым. Оның кейін бастығы да болдық. Білеміз аға, спорт журналистикасына өлшесіз үлес қостыңыз, әлі де қосып келесіз. Жалпы, рахмет. Бағалаймыз аға. Жалпы, сол кезде біз мынау Медеуде өтетін, немесе Шымбұлақта өтетін, сонда біз Қарғалыда өтетін, сонда барып жататын біз, ұйықтайтын біз. Өйткені соны біз беруіміз керек қой, басында қасында болмасаң, ол шынайы дүние шықпайды. Сезіне ол. Мысалы, осы жерде өтетін, Астанада өтетін, Астананың ойындарына бармаса, оларды жерде отырып жазғаннан олардың керемет дүние шықпайды. Ананың ішінде отырып көру керек. Спектакльді телевизордан көргенмен, спектакльді барып, театрдың өзінен көрсеңіз, театр ішінде жүргендей боласыз. Ал біздің қазіргі журналистика көбіне көп сондай кетіп қалды. Сайт, портал, олар алатта ананы жазған. Бір-бірінен сілтеме жасап, немесе тіптен сілтеме де жасамай беріп отырады. Ол бірінің қатесін бірі қайталайды, тіптен өрескел дүниелер шығып жатады. Және онда жан жоқ. Қан жоқ, сөл жоқ, өйткені ол күнделікті жай ғана анадан көшірілген аудармаларды, калькаларды беріп жатырмыз. Ал егер басқасына барып, жүріп, жазып, газетке алып келіп, жағдай аналитика дейміз ғой, талдамалық дүниелер беріп жатса, ол жұртқа әлдеқайда пайда, және біздің спортшыларымыз тәрбиелеуге де мүмкіндік бар. Әрі оны ертең басшылар оқығанда да, біздің жіберіп қойған мынандайларымыз бар екен ғой. Ал біз барып мақтадық, көрсеттік, келдік, болды. Келесіде тағы да солай мақтаймыз, көрсетеміз, келеміз. Ештеңе өзгермейді. Ал егер талдап, жазып жатса, онда мәселе басқа. Біздің газеттің ерекшелігі сонда. Ақпарат беру бөлек, талдау бөлек дейсіз. Ақпарат беру бар. Және кезігеген материалға жан бітіру. Әрине, сондықтан бізде газетті әлі де жоққа шығаруға болмайды. Газеттің пайдасы әлде қайда жоғары. Кейде біздің басшылардың, спорттың маңайында жүргендердің көбісін түсінбей жататын осы. Газетке қазір жаздырмайды, хат жаздырмайды да, және газет біреуді қинадың деген сияқты әңгіме болады. Егер бізді кезінде міндеттеп екі газет жаздырмағанда бізді, бала кезімізде, мектепте жүрген кезімізде, біз осы газет оқымай кетуіміз мүмкін еді ғой. Жалпы кітап оқуға деген талғамды қалыптастырған ол баста газет сияқты. Әрине, алдыменен адамды үйрету керек, үйрету үшін оны сен жазыласың ба, қайтесің деп, немесе өзің біл деп қоюға болмайды. Қазіргі балаларға айту керек, немесе міндеттеу деген сияқты мәселенің өзі пайдалы болып жатады. Мәжбүрлеудің де мәдени мәжбүрлеу болады, техникалық. Негізі дәстүрлі болып қалған нәрселер көп қой. Мысалға кезінде театрдың орнын теледидар басады деп қорқып жатқан, кейін жаңағыдай телефон хаттың орнын басады деген болжамдар болған. Дегенмен де әр нәрсенің өміршеңдігі бар, жаны бар нәрсе ешқашан өлмейтіні сөзсіз. Енді расымен де үлкен мерекелі дата, 60 жыл Қазақ спорты газетіне. Расымен де енді осы мерекелі датаға орай арнайы нөмір шығатыны да белгілі. Сол нөмірге қандай материалдар енеді? Алдын ала біз көрермендерімізге айтып қойсақ. Енді біз ана материалдардың аттарын айтпай қояйық, ол тым қызықты болмайды. Интрига болсын. Негізгі мәселе осы газет осыған дейін не көтерді? Газеттің қазақ спортына тигізген пайдасы қандай? Сосын кімге көмегі тиді деген мәселелер. Және қандай керемет материалдар берілді, газет неге кетіп қалды кезінде, ол қандай мәселелерге байланысты. Мысалы, кезінде біздің қазақ спорт журналистикасының өзі марқасқалары болды ғой, Сейдахмет Бердіқұлов ағамыз бастаған оғысына, атасы да әкесі де деп жатамыз. Ал енді екінші мәселеде ол Несіп Жүнісбаев деген ағамыз бар. Керемет журналист, жазушы, публицист. Енді
ол қазіргі спорт журналистикасының басында тұрған сол кісі. Сол кісі екі жылдың, екі жыл бір үлкен дүние берген үшін жұмыс істеген. Мырза, бұл әңгімені бізде қазір ары қарай жалғастырамыз. Қазір бізде 9 болып қалған екен. Сағат тілі ендеше таңғы ақпараттардың уақыты келді. Сізге көп-көп рахмет. Мерекелеріңіз құтты болсын тағы да. Жас, сіздердің шақырғандарыңызға рахмет. Елебес керіп. Газет оқи жүрек, қымбатты көрермен. Ал дәл қазір ұлттық арнада таңғы ақпарат. Құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таңшолпан таңғы 7-ден құлан иек таң атқаннан бастап бізбен бірге болғандарыңыз үшін сіздерге алғыс білдіреміз. Қазір Астанадағы біздің шығармашылық және техникалық ұжымның жұмысы осымен тәмәм. Ары қарай, әріптестер. Ары қарай біздің Алматыдағы әріптестеріміз бағдарламаны жалғастырады. Қымбатты көрермен, біз сіздерді жақсы көреміз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, жұмыс аптасы өнімді болсын деген тілекпен біз сөз кезегін әріптестерімізге ұсынамыз. Еліміздің шаңырағы әрқашан биік әрі берік болғай. Аман болыңыздар. Астана студиясында сіздерге қызмет еткен Таңшолпанның шығармашылық ұжымы әріптесім Жалын Тілеуберген, Ирина Тен және мен Назерке Нұртас. Енді дәл қазір Алматы студиясындағы әріптестерімізге кезекті берсек. Амансыздар ма? Қайырлы таң. Берік, Маржан, қайырлтан. Рахмет Астана, рахмет әріптестер. Құрметті көрермен, біз эфирді ары қарай Алматы төрінен жалғастырамыз. Дүйсенбінің арайлы таңы нұрлы, берекелі болсын. Ассаламу алейкум, алаш жұрты, аптаның алғашқы күні сіздерге сәттілігін ала келсін, жүректеріңізге жылу, көңілдеріңізге шаттық сыйласын. Ал Таңшолпан, әдеттегідей өздеріңізге танымды ақпарат, қызықты мәлімет беруден, таңда өздеріңізді тамаша көңіл-күймен оятудан еш шалықпайды. Ұлттық арна әр отбасында қосулы болсын. Бізбен бірге болыңыздар дей отырып, бүгінгі біздің сіз қайда жүрсіз айдарына кезек бермекпіз. Тарлан тобының әншісі, қылғобышы Қазбек Әдікеевтің сұхбатын тыңдап, әншінің шығармашылығында қандай жаңалықтар бар, неге көрінбей кетті деген сауалдарға бірге жауап алсақ. Кезінде Тарлан дуэті салған әндер көпшіліктің әлесінде. Жеке шығармашылықтармен айналысып жүрген жігіттер қазір қайда? Біз әнші Қазбек Әдікеевті іздеп келіп тұрмыз. Құрметті көрермен, өздеріңіз дауысын сағынған әнші Қазбек Әдікеевпен жүздесіп отырмыз. Қазбек, қайырлы таң. Қайырлы таң. Өзіңізді көрерменнің өтініші бойынша іздеп келіп отырмыз. Алатау дәстүрлі өнер театрында қай уақыттан бері қызметтесіз? Сіздердің іздеп келіп отқандарыңыз қатты қуантып отыр. Айтыр, тыңдаушымыз бар екенін айтыр. Осыған шүкіршілік етіп отырмыз. Енді осы Алатау дәстүрлі өнер театрына келгеніме бір екі жылдай аралық болып қалды. Бір 3-4 жылдай біраз басқа саламен кетіп қалғам. Мүмкін енді өнерден де біраз әрілі бір демалыс алғым келді ме. Содан әйтеуір қайттан өнер деген бәріміз іште бір ауру дерт сақты ғой. Қайттан бәрі оятып алды да. Өзімнің түп тамырым осы дәстүрлі өнер болған соң осында өзім келіп қайттан жаңағы өнерімді ары қарай ұштап шыңдап халықтың алдына тағы шығайық деген үлкен ниетіміз бар. Шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Репертуарыңызға жаңа шығармалар қосылды ма? Осы тұрғыда әңгімеңізді айтып отырсаңыз. Қасым Аманжоловтың жастар өрен деген бір әні бар еді. Сол әнді қайттан домыран алып, сол әнге салып қайттан ішкі дүнием қайттан жаңағы оталып, қозғалып дегендей жаңағы қайтадан осы өмірі келген соң бойындағы енді барлық мен қолымнан келетін тек өнер, енді осы өнерімізді халқымызға аманат болғаннан кейін ары қарай біздің міндетіміз дегенде үлкен жауапкершілік қой әрине. Бекболат ағамыз домбырадан бөлек қылғобызбен де жыр толғау айтады. Сол кісінің артынан ерген шәкірті мен болып тұрған соң маған осы қылғобыз бір аманат болып қалды, оны тастап кетуге тағы болмады. Сосын қайтадан осыны жаңағы жалпы бұның табиғаты мұң болғаннан кейін бұның енді табиғатын сырын басқа бір нелерін қыр сырларын ашайық дегендей
Бұның енді тек қана мұң ғана емес, бір қуанта да алатын шығар мүмкін. Жаңағыда философиялық тұрғыда дегендей. Сондай басқа да шығармаларды қазір қайттан шығарып, жаңағы бұрынғы енді орындалып кеткен халық әндері болсын, ұмытылып кеткен жаңағы әндер, соларды қайттан жаңғыртып, осы сахнаға алып шығу. Қазыбек, көрермендердің өтініші сіздің дауысыңызды сағынған. Бізге қазір бір ән орындап берсеңіз. Айналайын қарағым ау, алтыным аяқ жүзіңдей көргендей, балқыдым ай шир өзің қамысай, қызыдайлай жүр танысай. Сіз дарияй болғанда мен қоңыр қаз бауырым төсіл бетінде қалқыдым ай шил өзің қамысай, бізді дайлай жүр танысай. Қалқыдың ай шил өзің қамысай, бізді дайлай жүр танысай. Кезінде Айбек екеуіңіз құрған Тарлан дуэтінің қазақ эстрадасында өзіндік орны болды. Қазір сол кездерге, жастық шаққа деген сағыныш бар ма? Әрине, әр адамға болсын жастық кез, жастық шақ деген бір сағындырып тұрады. Ойымда да жүр негізді. Қайттан осы топты қайттан жаңғыртсақ па дегендей ойда болған. Онда енді Айбекке де мен ұсыныс тастап едім. Оған бірақ ой үстінде жатыр қазір әлі. Негізді әлі де енді жаспыз ғой. Әлде мүмкіндік болып отса, Аллаға аса мүмкін тағы жаңғарып шығатын шығар. Қазыбек, сіздің әңгімеңізге көп рахмет, сізге шығармашылық табыс тілейміз. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермен, біз бүгін сіз қайда жүрсіз айдарында өздеріңізді сағынған әншілеріңіз Қазыбек Әдікеевпен жүздестірдік. Кездескенше аман сау болыңыздар. Енді құрметті көрермен, әлемнен қызықты ақпарат. Қытайлық аспирант жігіт әлеуметтік желіде көпшілікті таң қалдырды. Иә, ол сурет салу үшін оттықты қолданған. Міне, өздеріңіз көріп отырғандай, от арқылы кәдімгі ақ қағаз бетінде адамның түр әлпетін салып шыққан. Отпен ойнама деп жатамыз, алайда отпен сурет салғанның жөні бөлек екенін бұл жігіт дәлелдеп отыр. Шығармашылықта шек жоқ деген осы болар. Жалпы, қазір сурет салудың не бір тәсілін көрсетіп жатқан талантты жандар өте көп. Бірі тұзбен, бірі құммен, шегемен енді, міне отпен де сурет салуға көшті. Сондықтан шығармашылық бар жерде әрқашан жаңа идея, жаңа тәсілдердің пайда болатыны анық. Ал қазір құрметті көрермен кезекті әнге берсек. Жаныңа салып сенің байқамаймын, сүйемін деп те сирек қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігіңді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Қаншайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен жаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Қаншайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген.
тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайымым, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайымым, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кешедер, бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Ханшайымым, жүрегім менен ошағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайымым, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кешедер, бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Сен кеше көр. La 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 Шаңырақтарыңыз шаттық пен қуанышқа, берекеге толы болсын. Қадірлі ағайын, тікелей эфирде Таң Шолпан. Студиямыздың бүгінгі құрметті мейманы, филология ғылымдарының докторы, профессор, халықаралық Шыңғыс Айтматов академиясының академигі, Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің кафедра меңгерушісі Әуелбек Қоңыратбаевтың ұлы Тынысбек Қоңыратбай ағамыз. Аға, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Бүгін аса көрнекті ғалым Әуелбек Қоңыратбаевтың өмірден озған күні, жуық арада ағайынды Қалжан Әуелбек, Әлібек Қоңыратбаевтарға Алматы қалалық мәслихатының шешімімен көше аталды. Жалпы Қоңыратбаевтардың соңында қандай мұра қалды? Бұл кісілер қазақ руханиятына жаңағы бір әулет болып еңбек сіңірген адамдар ғой. Өткен жолы бір жазыпты, мынау қазалпы қазақ тарихында мұндай нәрселер бар. Мынау ағайынды Абдуллиндер, анау Ходжықовтер, мына ағайынды Қоңыратбаевтар да үшеуі бірдей, мынау революцияға дейін кезеңнен бастап осы біздің қазақ руханиятына еңбек еткен адамдар. Соған енді мынау мәслихаттың шешімімен жақында газеттен оқыдық. Ана мәслихат комиссияның қолдауымен осындай ұмыттың көше беріліп жатыр екен, мен ойлаймын. Бұл осы кісілердің қазақ тарихына, мәдениетіне, әдебиетіне сіңірген еңбектерін бағалаудың бір көрінісі ғой деп ойлаймын. Аға, енді әдеби орта Қалжан Әлібек Қоңыратбаевтардың қазақ руханиятына қосқан сіңірген еңбегін жақсы біледі. Жалпы ал көпшілік қауым болса оны біле бермеуі мүмкін. Қазақ руханиятына бұл кісілер қандай үлес қосты? Бұл ағайынды Қоңыратбаевтар дегенде бірінші Қалжан Қоңыратбаевты атауымыз керек. Ол кісі сонау революцияға дейін 1915 жылы Троицкіде кітап бастырған «Пайғамбар заманы» деген. Байтұрсыновтармен, Дулатовтармен үзеңгілес болған, қазақ газетінің тілшісі болған, айқаптың тілшісі болған. Мынау «Бірлік туы» деген бар шоқай шығарып тұрған, соның бетінде мақалалар жарияланған, өлеңдері революцияға дейін шығып тұрған. Революцияға дейін ауылда мектеп ашып, мынау алаш қайраткерлері Хайреддин Болғанбаевты, Маннан Тұрғанбаев дегендерді ауылға шақырып балалар оқытқан. Оны Хайреддиндердің өздері НКВ-ға берген жауаптарында жазады солай деп. Қалжекең кейін мынау Түркістан Республикасының Түркістіктің депутаты болған 24-ші жылы. 23 жыл Қазсектің мүшесі болған. Осындай қазақ мемлекетінің құрылуына тікелей араласқан, яғни Орта Азия республикалары енші алысу процесіне қатысқан Ташкенттегі, және жаңа Қазақстан, біріккен Қазақстан құрылған кезде сол Қазсектің мүшесі болып сайланған. Кейін халық соты болып істеген, 30 жылдары осы Алматыда тұрып бірнеше кітап шығарған, бірақ 37 жыл репрессия құрбаны болып кеткен. Енді Әуелбек Қоңыратбаев туралы білет шығар, інісі бар, Әлібек Қоңыратбаев деді. Әлібек Қоңыратбаев 30 жылдары Қазақстан жазушылар одағының секретары болған. Ілияс Жансүгіровтің тұсында Совет платформасындағы жаңа анау Қазақ тарап жаңа жазушылар одағы құрылғанда соған хатшы болып келген. Мұхтар әуезов пен Молдағали Жолдыбаев, Мұхамеджан Қаратаевтармен бірнеше кітаптар шығарған.
мектепке арналған алғашқы 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың бас кезіндегі қазақ әдебиеті деген оқулық жазған. Хрестоматиясын жазған. Аба Талибаев деген жігіттер болған, солармен бірге бірнеше 4-5 кітаптар шығарған кезінде. Бұл Әлібек Қоңыратбаев Міржақып Дулаттың алғашқы күйеу боласы. Гүлнар апамыз. Гүлнардың алғашқы жұбайы. Міне солай кейін анау Гүлнарға қосылар кезде Салафкеге барып рұқсат алып келген екен, сонда Дулат орамалына жазып беріпті. Әлібекке тұрмысқа шығуға батамды бердім деп. Содан кейін қосылған ғой. Бірақ ол да бірнеше кітаптар, ондаған мақалалар жарияланып, енді әдеби өмірге араласып жатқанда 37 жылы репрессия құрбаны болып осы Алматыда атылған. Сүйегіме жаңалықта жатыр. Суреттерде де ала келген екенсіз. Иә. Көрсете отырсаңыз. Мынау енді Әуелбек Қоңыратбаевқа келетін болсақ, бұл кісі мынау Ташкент Казинпросын бітірген. Сол кездегі диплом, мынау да диплом қазір. Мына жерде Жүсіпбек Аймауытовтың, Халел Досмұхамбетовтың, Ғалымжановтың белгілі алаш қайраткерлерінің қолдары тұр. Түпнұсқадағы диплом осындай болған. Иә, түпнұсқа дипломы. Мынаны сұрғышпен бүйтіп бекітеді екен суретті. Сыртын қаптап қойған екен. Бізге бересіз бе? Қолымызға алып көрсек. Бұл тарихи құжат қой арасында да. Алаш қайраткерлерінің мінекей қолдары. Ташкентте қызмет істеген. Тарихи құжат. Аймауыттың қолы. Халел Досмұхамбетовтің қолы. Ғалымжанов дегеннің қолы. Сол кезде Казинпроста сабақ берген алаш қайраткер. Мынау да содан бір сурет. Мына отырған Жүсіпбек Аймауытов, мына Иса Тоқтыбаев, мына Қошқа Кемеңгеров, мына әкеміз отырған. 15 жасар кезі. 15 жасар. Қалжан ағасының қасында отыр, иә? Қалжан екеніңіз жоқ мұз жерде. Мына Жүсіпбек Аймауытовтың қасында отыр. Міне, иә? 15 жасар болды. 15 жасар кезі. Казинпроста оқып жүрген кезі. Қазақ халқы енді Қоңыратбаевтар әулетінің қуғын сүргінге ұшырағанынан жақсы хабардар. Ал жалпы соның себептері неде және салдары қандай болды? Енді репрессияның себептерін айтып жатыр ғой. Негізінен репрессия тек қана 37 жыл болған жоқ. Мысалы, Әуелбек Қоңыратбаев 1934 жылы Москвада оқып жүргенде, 1 декабрьде Кировты өлтірген ғой Ленинград обкомы. Соған байланысты партия мүшелерінің арасында оппортунистерді іздеу басталған. Яғни партияға жат адамдарды. Сол науқанға іліккен әкеміз. 34 жылы Москвадағы Правда атындағы бүкілодақтық коммунистік журналистика институтында оқып жүргенде, бұлар Қызыл алаңда оцеплениеде тұрады екен. Сонда қасындағы бір Қазақстаннан барған жігіттер Сталиннің портретін мысқылдаған ба бірдеме қылып. Содан НКВД оларды ұстаған. Әкеммен бір бөлмеде тұрады екен, әкеме сен партия мүшесі бола тұра солардың сондай қылығын жеткізбедің дейді ғой. Сөйтіп Москва аудандық Сокольник партия комитетінің шешімімен әкеміз партиядан шығып қалған. Кейін бұл өзі кейін Алматыға келген. Алматыға келіп жатса, бұл жақта 37 жылдың репрессия басталып отыр. Інісі жаңа халық жауының қызына үйленіп түгендемен, інісі мына жақта қамалған. Қалжекең елге барған, сол жақта қамалған, халық сатып алып жүрген жерінен. Сөйтіп 37 жыл әкемізде қамалған, бірақ әкеміздің бір нелері болып, кейін бір жерде тұрақтатпай, Алматы облысының Жаркент Пет колледжінде істеген, Қоғалы ауданында істеген, осындай әр ауданда бір жерге тұрақтатпай көшіріп отырған екен. Кейін Қарақалпақ жағына кетіп бойталасып, тасалап кетіп қалған. Ол кезде ағасының елдері уже атылып кеткен. Әкеңіздің енді ғылыми мұрасы жайында сөз қозғасаңыз, Әуелбек Қоңыратбаевтың ғылыми мұрасы өз замандастарынан несімен дараландыға? Әуелбек Қоңыратбаевтың ғылымға ден қоюы 1944 жылы Сыр ғылым академиясының қазақ филиалы ашылған Алматыда. Соған келіп аспирантураға түседі. Аспирантураны аяқтаған кезде Виктор Максимович Жирмунскийдің жетекшілігімен оппоненттер Мұхтар Әуезов пен Әлкей Марғұлан болған. Қазақтың лирика эпос деген тақырыбында кандидат диссертация қорғайды. Кейін Әуезов соны «Настольная книга фольклористика» деп атаған жаңа кітабын. Содан бастап тіл әдебиет институтының көптеген ғылыми жұмыстарына, академиялық басылымдарына араласқан. Бірақ 47 жылғы қаулымен тағы да Алматыдан жер аударылып кеткен. Онда жаңағы бұл Қазақ сыр ғылым академиясына совет үкіметіне тегі жағынан жат адамдар кіріп алды деген сөздер айтылған болатын. Бүгінде енді әкеміздің 10 томдығы басылып шықты. Басқа да кезінде жеке-жеке кітаптар шықты. Соларға қарап отырсақ, өз замандастарына қарағанда бұл кісінің қамтыған тақырыптары әлдеқайда ауқымды. Бұл кісі қазақ тарихында түркологиядан басталған, фольклористикадан басталған, востоковедение, шығыстануды бастаған, негізін қалаған. Алаш қайраткерлерінің бірен-саран мақалалары бар, бірақ академиялық ғылым негізінде
осы Қазақстанда негізін қалаған біздің әкеміз. 45-ші жылы мысалы ана әдебиет және искусство журналдарының бетінде бір топ мақалалар жүр. Солардың барлығы кейін өзіне таяқ боп деген бірақ. Мысалы 45-ші жылы Қазақ елі деген журнал болған, мынау араб ғарыпмен шығып тұрған, Қытайға тараған екен. Соның бірінші санында Қожа Ахмет Яссауи туралы мақаласы жарияланған. Кейін осылардың барлығы бұл ескілікті аңсап жүр. Космополит, пантюркист, панисламист деген айыптауларға негіз болып содан қудаланған. Мен ойлаймын, мынау жанр жағынан, қамтыған салалар жағынан келген кезде шығыстану, түркітану, қазақ әдебиетінің тарихы, совет дәуіріндегі әдебиет, әдеби сын, әдебиет оқыту методикасы, көркем әдебиетке, проза поэзияға да алғашқы өлеңдері Ақжол газетінде 21-ші жылдары жарияланған екен. Біз әдебиеттің барлық саласын қамтыған жанр жағынан. Ал әкеңіздің ғылыми мұрасы бүгінгі таңда кейінгі жас ғалымдармен қаншалықты зерттеліп, зерделеніп жатыр? Кейінгі кезде мен байқап жүрмін, ғылыми оралымға 10 томдығы еніп жатыр. Фольклор саласына жазған, түркітану саласына жазған жас ғалымдардың барлығы да соның біктері аттап өтіп отқан жоқ. Оның барлығы мен ойлаймын, әлде де алдағы уақытта да әлде де ғылыми оралымға ене береді. Бұл өзінше бір кезең болып қалды. Қарап отырсақ, әкеміздің замандастары, замандас ғалымдары мұндай тақырыптарға көбісі бара да бермеген. Сол түркітану мәселелеріне. Біздің кейбір ғалымдарымыз қазақ әдебиеті Бұқар жыраудан ғана басталады. Оның ар жағында қазақ әдебиеті жоқ деп жатқанда, бұл кісілер сонау 40-шы жылдары баспасөздің бетінде Қожа Ахмет Яссауи, Сүлеймен Бақырған едің жазбалары, Құдат қу білік туралы мақалалар 40-шы жылдары жарияланған. Ол кезде бірде-бір әдебиетшілер бұл тақырыпқа бармаған. Осыны айту керек сияқты қазірде. Иә, бұл еңбек қаншалықты насихатталып жатыр? Қазір енді біртіндеп насихатталып жатыр ғой. Бірақ өз дәрежесінде емес әлде де әрине. Бұл еңбектерді бізде мынау ғалымдарды атағына қарап, алған марапаттарына қарап бағалау бар. Еңбегінің теориялық дәрежесіне қарап бағалау бізде әлде де кеміз. Тынысбек аға, таңғы уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, осындай келелі әңгіме өрбіткеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сөз соңында енді қысқа да нұсқа таңғы тілегіңізбен қорытындылап түйіндеп жіберсеңіз. Мен мынау біріншіден Алматы қалалық мәслихатының депутаттарына үлкен алғыс білдіргім келеді. Жаңағы көше тағандар үшін. Бұл да жаңа айттым ғой, кісінің еңбегін бағалаған болу керек. Сіздерге үлкен рахмет. Осындай уақыт бөліп, ағайынды Қоңыратбаевтардың мұрасын көпшілік қазақ халқына жеткізуге мұрындық болып отырғандарыңызға. Сіздеріңізге сәттілік тілеймін. Келгеніңізге көп рахмет. Қадірлі көрермендер, бүгін Таңшолпанда қонақта филология ғылымдарының докторы, профессор, халықаралық Шыңғыс Айтматов академиясының академигі, Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің кафедра меңгерушісі Әуелбек Қоңыратбаевтың ұлы Тынысбек Қоңыратбай. Ұзап кетпеңіздер, құрметті көрермен, қазір біздің эфирімізде шағын аңдатпа, одан кейін біз қайтадан жалғастырамыз. Баршаңызға тағы да қайырлы таң, тікелей эфирде Таңшолпан, ары қарай жалғастырайық. Маңызды ақпарат. Шымбұлақ тау шаңғылы курорты оқу-жаттығу шарасы аясында ақпан айының басында уақытша жабылады. Яғни Шымбұлақ пен төтенше жағдайлар департаментінің бірігіп өткізетін оқу-жаттығу шарасы аясында курорттың жұмыс істеу графигі өзгеріп отыр. Бұл туралы мекеме әкімшілігі Facebook желісіндегі ресми парақшасында мәлімдеген. Яғни 1-ші ақпан күні курорт таңғы 8:30-нан 14:00-ге дейін жұмыс істейді. 2-ші ақпанда жұмыс істемейді және 3-ші ақпанда күту режимінде болады. Түсіністік танытқандарыңызға рахмет делінген мәлімдемеде. Тауға барып демалғанды жақсы көретін көрермен үшін бұл бірнеше күн ғана екенін ескертіп өткіміз келеді. Ал қазір көше билерінен жарыс өткен екен, бірге тамашалайық. Белгілі бір ереже аясында шектелмей еркіндікке барынша ерік беретін бидің түрі көше билері. 1980-ші жылдары Америкада пайда болған бұл стильдің негізгі қимылдары Африка халқының дәстүрлі биіне ұқсайды. Нью-Йоркте тұратын афроамерикалық жастар көшеде жиналып, өзара түрлі қимылдар ойлап тауып, бақ сынасып жүретін болған. Бүгінгі хип-хоп, паппинг, крамп секілді стильдер осылай қалыптасқан. Бидің бұл түрі қарқынды дамып, әлемнің көптеген елінде сұранысқа ие бола бастады. Қазақстандық жастар да бұл өнерден кенде емес. Астанада өткен Upgrade Yourself Battle фестивалі бұған дәлел.
Рахмет. Я құрметті көрермендер, осы дәл осы жерде бүгін Қазақстанның жалпы бүкіл Қазақстан бойынша 7 жастан бастап 35 жасқа дейінгі жастар жиналған, барлығы өздерінің би бойынша өнерлерін көрсетіп сынға түсуген. Ең кішкентай қатысушыларымыздың бірі Алия есімді астаналының тұрғыны, Астананың бишісі. Алиядан бүгінгі байқау туралы сұрап, толығырақ білейік. Сәлем, Алия. Сәлем, асықпа. Қалың қалай? Жақсы. Ұнап жатыр ма саған бүгінгі байқау? Қатты ұнап жатыр. Еткені билеген кезде мен өзімді жақсы сезініп, өзім жақсы боламын. Мен бүгін жеңіске жететінімді сенімдімін. Байқауға 300-ден аса талантты жастар жиналған. Олар 6 номинация бойынша бақ сынасады. Төрешілер әлемдік би алаңдарын бағындырып үлгерген танымал бишілер. Алыс жақыннан ат терлетіп келген олар қазақстандықтардың өнеріне тәнті екендерін айтады. Қазақ жастарының осындай қарқынмен дамып жатқаны қуантады. Бәрі керемет өнер көрсетіп жатыр. Бұл алдымен ұстаздарының еңбегі деп білем. Мені таңғалдырғаны жекелей сында болсын, топтық кезеңде болсын, олар бір-бірінен озуға ұмтылмайды. Керісінше, бір-бірін ерекше қолдайды. Шикарный уровень радует танцоров. Бишілердің бүгінгі деңгейі мені таңғалдыруда. Қазақстандық би өнерінің жұлдыздарымен бұрыннан таныспын. Аз уақыт ішінде олардың өте тез дамып жатқаны, көше билер стилінің осындай дәрежеге жеткені ерекше атап өтерлік жайт. Аталған стилді жақсы меңгерген қазылар алқасының ойы бізді қуантады әрине. Көше билерін спорт түрі деп те қарастыруға болатындай. Дене қимылына қоса түрлі позицияны ойлап табуды қажет ететін логиканы да дамытады. Жан-жақтылыққа тәрбиелейтін саланың елімізде болашағы зор екені қатысушылардың ынтасы мен жалынға толы жанарларынан байқалады. Қадірлі көрермен, біздің қонақжай студиямызға тағы бір құрметті мейманымыз келді. Дос Мұқасан ансамблінің әншісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері, ерен еңбек үшін медалінің иегері Ақжол Мейірбеков ағамыз, аға ассаламу алейкум. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, құрметті осы студияда отырған азаматтар, сіздер аманшылық тілеймін. Жақсылық болсын. Өзіңізді көргенімізге біз өте-өте қуаныштымыз. Тағы да қош келдіңіз дейміз. Иә, қайырлы таң. 2018 жылы Дос Мұқасан ансамблі өзінің 50 жылдығын атап өтті. Былтырғы жыл сіздер үшін бір ерекше жемісті жыл болды деп ойлаймыз. Сонда өздеріңізге ескерткіш те қойылды. Жалпы алғаш көргенде қандай әсерде болдыңыздар? Енді Дос Мұқасанның 50 жылдық тарихы бар ансамбль, ондай коллективтер тіпті жоқ. Самат Светы, Ялла, олар кейіннен пайда болды. Песнер яна. Ал енді сол Дос Мұқасанда мен қызмет істеп ән айтқаныма бақыттымын өзім. Кәсіби сахнада осы Дос Мұқасанменен бастадым. Тәубе әрі қарай жалғастырып келе жатырмын. Ал енді осы Атырау қаласында ретро паркта әкімшілік осы мәдениет қызметкерлері осы Дос Мұқасанның әдемі композициясын ескерткіш қояйық тарихи азаматтарға 50 жылдық қарнап деп соған қуана-қуана барып соның ашылуында болып концертімізді көрсетіп одан Астанада болды концерт, Алматыда болды. Шақырған жерге барып атырмыз, әйтеуір Құдайға шүкір. Әлі осы бағдарымыз, осы марапатымыз, осы 50 жылдық концерттеріміз ары қарай жалғасып жатыр. Мұрат Құсайынов ағамыз, Дос Мұқасан ансамблінің жетекшісі ылғи айтып жүреді. Әлемдік музыка тарихында 50 жылдан астам бірлігін көрсетіп еңбек етіп келе жатқан ұжымдар өте аз дейді. Ол рас. Саусақпен санарлық. Иә, ол рас. Шында солай. Былай-былай жан-жағыңызға қарасаңыз, осы 10 жыл, 15 жыл, 20 жылдан аспайды. Ансамбльдер ыдырап кетіп жатыр. А біздің жаңағы татулық, ынтымақ, береке арқылы осы сахнаға мейірімділік, сүйіспеншілікпен өмірімізді әнменен байлағаннан кейін көрермендермен дидарласпасақ тұра алмаймыз. Гастрольдік сапарға барып, той тұмалақ, қуаныштарға, әр жақсылықтарға қатысамыз. Сол бізге бақыт, сол бізге қуаныш. 50 жылдың өтіп кеткенін де білмей қалған жігіттер. Әлі жаспыз, Құдайға шүкір. Мінекей, биыл 51 жыл болады, Құдай берсе. Ойбай, санамай ақ қояйық. Әлі 60-70, әлі 100, Құдай қаласа. Иә, Дос Мұқасан ансамблі жасай берсін. Жалпы өзіңіз 70-ке таяп қалдыңыз. Өзіңіздің қатарлас замандастарыңыздан әлдеқайда жас көрінесіз. Сыры неде? Осы журналистер сөйтіп сұрақ қояды, мен айтам, жеңгелерің осы совет уақытында зил деген үлкен холодильник алып қойған, кейбір уақытта соның ішінде ұйықтаймын десем. Енді ол ішкі дүниенің тазалығы шығар,
имандылық, жаңа деген намаз оқимыз, Құдайға шүкір, таза жүреміз, ешкімге зиянымыз жоқ, жаман сөйлемейміз, құт береке, өнер арқылы жаңа деген осы жастарменен қауышып, қарындастармен, өзіміздің шәкірттерменен сахналас болғаннан кейін күліп ойнап, әндерімізді айтып, қуанып жүреміз. Сол да адам жаңа деген өмірге жаңылдық байланыстық жаңылдық жастыққа байланысты шығар деп ойлаймын. Балалар өсіп жатыр, солардың қуанышы, немерелер көріп жатырмыз. Құдай қаласа, әлі шүбере жоқ, бірақ класстастарымда 8-7 шүбереден бар. Анау күні бір осы Зәуреш деген қарындасым класстасымнан сұрап едім. Ойбай, менде 8 бар, ол Кәримада біреу ақ әлі деп. Менде тіпті жоқ әлі. Балдарым ойнап күліп жүрді осы бесінде. Сізде сол күнге жетіңіз. Әмін, әмін. Соған қарағанда класстастарыңызбен араласып тұрасыз ғой деймін. Сағынам, араласып тұрам, барып тұрам. Олардың көпшілігі Шымкентте тұрады, басқа қалаларда тұрады, араласып тұрамыз. Бірақ жиі-жиі дегендей, ол уақыт сағатқа қарай, мен енді халықтың азаматы болғаннан кейін көп жүрем, қала, ел аралап. Кейбір уақытта бара алмай қаламыз. Бірақ Шымкентке барсам әйтеуір бір пиала шай ішіп кетеміз, бірге араласып. Тәубе. Қазақтың бұлбұл әншісі Күләш Байсейітова апамыз кезінде сіздің әжеңіздің ән салғанына тамсанып таңғалған деседі. Енді көпшіліктен естуімізше өнерлі отбасынан шықтыңыз, иә? Осы өнер кейінгі немерелеріңізге дарыды ма? Қалай өзі? Жәңілдегі Күләш Байсейітова апамыз осы Арыс мынау Шымкент өңіріне барғанда Үрзәде деген апамыз болған. Менің папамның, көкемнің үлкен әпкесі сол кісі керемет ән айтады екен. Мен енді ол кісінің тірі уақытында көрдім ән айтқанында, бірақ енді кішкентай бала тұғым. Ал енді менің өзімнің балаларыма, немерелеріме ол дарындық жаңа Алла берген ол бар шығар, бірақ мен оларды зорламаймын. Осы сендер школаға барыңдар, сендер ән айтыңдар, бейлендер деп өзінен өзі жаңалды талпынып келсе, мақұл деймін да, сондықтан оларда да бар тәубе. Бірақ кәсіптері басқа? Кәсіптері басқа. Өнердің қиыншылығына қарай мен айтамын ғой, абайлаңдар, ойламаңдар, ақшаның бәрі, дүниенің бәрі, төрт жағын құбыла, жақсылықтың бәрі, өнер, өнер өте қиын. Өте қиын жол, сондықтан абайлаңдар. Басқа өнер, басқа кәсіп таңдаңдар, бірақ енді өнерге келсеңдер де мен жаман болмайды. Ақжол Мейірбектің ұлы, мұсам Ақжол Мейірбектің немересі десе, енді Құдайға шүкір. Ақжол Мейірбектің ән кешіне халық қашан куә болады? Мен сол ән кешінен қорқам шынын айтқанда. Өйткені қазір кімсің әншімін, кімсің бишімін, барлығы концерт. Барлығы жаңалдегі осы гастроль сапарда жүгіріп жүрген біреу, соның концерттен жаңалдегі халық шаршатып алмау үшін, иә, онда текте сағындырып-сағындырып істеген жақсы да концертті, бағдарламаңды осы. Сондықтан Құдай қаласа дейім осы аманшылық болса, ең алдыменен Мұрат ағаларымыз бар, басқа ағалар, олар уже 70-ке толған, олар уже алдын ала жаңалдегі кәсіби сахнада жүрген, солар өткізіп алғаннан кейін өшіріп маған кезек келсе, мен де сол сахнаға қойсам үлкен-үлкен сахналарға деген ой бар. Ақжол аға, жаңа ғана енді айтып отырсыз, өнер деген қиын жол дейсе, бірақ бүгінде әншілер көп, бишілер көп деп оны да атап өттіңіз. Иә. Сіздің жас кезіңізде танылу жеңілдірек болды ма, әлде қазір танылу оңайырақ па? Ол кезде біз оған ұмтылған жоқпыз. Алла тағала сондай бұйрық берді. Біз республикалық, қалалық, облыстық жаңалдағы сайыстарға қатысып, мен талпынып сондай лауреат болам, белгілі болғым келеді, осы гонорарым көп болса екен, самолетке отырғанда бизнес-классқа отырсам екен, 5 жұлдызды гостиницаға барып, люксте ұйықтасам екен деген ой пікір болған жоқ. Ол уақытта өзінен өзі келді, өзінен өзі халық таныды, өзінен өзі құрметтеді, сөйтіп Алла өзінің жолын көрсетіп, мінекей кәсіби әнші болып жүрдік. Бірақ ол уақыттағы өнерменен, ол уақыттағы сахна, ол уақыттағы жаңа талпыныс, ұмтылыс жаңалдағы ол ерекше бөлік болды. Керек болса осы Дос Мұқасанның аппаратураларында тасып, біз концертке бардық қой, колонкаларымызды, гитараларымызды, жаңалдағы дыбыс, оператор, бәрі топырлап 15-20 адам жүретін тұғымыз. Қазір аудан қалаларға, облыстарға барсаң, өздерінде аппаратта бар, өздерінде микрофондар, свет, лед, бәрлігі бар. Сондықтан шүкір тәубе, ол уақыт, ол заман бөлек еді, қазір бөлек. Бірақ жақсылығы, жеңілдігі де болды, жанды дауыспен айттық, бәрі қазірде сол, енді қиыншылықта болды, жеңілдікте болды, қазірде, енді қазіргі таңда осы өнерпаздарға мен айтайын жеңілдірек қау осы өнерде жүру деген ой бар. Өйткені екі шәнді жазаттақ, түп,
10 жыл бұрынғы суреттерді әлеуметтік желіге жүктеу қазір сәнге айналды ғой. 10 years challenge деп бізде сіздің бір фотоңызды көрсетсек. Бірнеше жыл бұрынғы, бәлкім 10 жыл ма, одан көбірек пе? Шаш қалай, бұйра ма? Қазір көреміз. Назарларыңызға құрметті көрермен қауымына ұсынылады Ақжол ағамыздың бірнеше жыл бұрынғы суреті. Қай жылдар шамамен Ақжол аға? Мәссаған, бұл сол дұрыс айтасың, бір 10 жылдар болды осы. 60-тар шамасау, иә. Сонда рекламаға да түскен осы сурет. Иә. Жалпы аға не өзгерді? Сіз ойландыратын сұрақ қой. Ойландыратын. Ешқандай ештеңке өзгерген жоқ. Мен жаңалдегі көрермендерім осы әңгімелескенде де айтады, сізді түріңізді танымасақ та шапка киесіз, сәркіте шубада жүресіз, анау мынау спортив. Бірақ сіз сөйлегенде даусыңыздан танып қоямын деп. Тембрім өзгерген жоқ. Сол бойынша қалды. Дауыста азғына жаңалдегі бар шығар енді. Тармақтары жаңалдегі диапазон дейді. А бірақ тембр, тембральный менің ешқандай өнерге деген сүйіспеншілігім, дұрыс-тұрысым, қимыл іс-әрекеттерім өзгерген жоқ. Ақжол аға, сіздің осы бірнеше жыл бұрынғы фотосуретіңізді тамашалап отырып, сіздің ең алғашқы бейне клипіңіз десек те болатын шығар. Бір көшеде жүріп, көліктен секіріп түсіп, ән айтатын қолыңызда қолшатырыңыз бар, сол видео көпшілік арасында кеңінен таралды ғой. Бұл алғашқы бейнеклип пе? 80 жыл. Бейнеклип емес, ол түсірілмеді, бір бағдарламаға түсірген тұғын соны. Сонда менің бір апы деген номерменен жаңалдегі фургон кішкентайына бір жигули машинеме бәрі жігіттер отырып алып жауын шауып тұр жаңалдегі. Ол біреу шлангменен құйып тұрған жоқ, ол шынымен солай болды. Соны көрсем күлкім келеді жаңалдегі. Өз көлігіңіз бе? Өзімнің көлігім тұғын сол. Мықты екен, сол кезде. Бірақ тіркелгені ол облыстың машинесі еді, апы деген, атта емес ол. Жалпы ол кезде бейнеклип деген түсінік жоқ қой негізі? Жоқ қой ол. Бейнеклип деген бір кісілер айтады, осы анау жағада, арасан жақта отырып, судың бұлақтардың қасында кешірмен деген Қуат Шілдебаевтың көктем көңіл бөрі таяқ тұстап. Енді таяқты ұстамастан бұлай кемін еркін жүріп түспейсіз бе аға? Таяқты ұстап жаңағыдай суға қарап өлең айта бересіз бе деп бір журналист сөйтіп айтып еді, не түсірілімге неғып отырған оператор. Ешкім таяқты ұстамады, ол образ ғой жаңағыдай қарап. Бұл енді алғашқы бейнеклип болатын. Клип емес, ол түсірілім жаңағыдай. Жақсы, Ақжол аға, уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Мына сұхбатқа берілген уақытты өз мәресіне жетіп қалған екен. Әніңізге кезек берсек, қандай ән шырқап бересіз? Мен енді осы барлық замандастарыма, құрдастарыма, мен көріп отырған өзім класстас достарыма, барлығына пай-пай қайран жастығай деген. Қайта оралмас қамсыз күндер ай. Қамсыз күндер ай. Жақсы, осы әнге кезек берейік және бағдарламамызды қорытындылайық. Көрерменмен біз де қоштасайық, Маржан. Иә, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Аман, сау болыңыздар. Ал қазір Ақжол Мейірбек ағамыз сіздер үшін ән салады. Мархабат аға. Саған гүлім арнаймын, бұл әнімді мен. Сәлемімді қабыл ал, сағындың ба сен? Шіркін жастық жалында өтіп кетті ме? Бағалайық ол күндерді бағалайық. Пай-пай-пай қайран жастық ай, қайып оралмас қамсыз кездер ай. Сағындым ғой жаным-ау сенің жүзіңдай. Сағындым ғой жаным-ау сенің жүзіңдай. Пай-пай-пай қайран жастық-ай, қайт оралмас қамсыз кездер-ай. Сағындым ғой жаным-ау сенің жүзіңдай. Сағындым ғой жаным-ау сенің жүзіңдай. Біз көктемнің лала гүлдерін, білімбестен жоқ болбау бала күндерін. Шашыңдағы ақ алтын жарасып тұр, билейікші қолыңды берші қорбы. Ай,
жастық ай, қайт оралмас ғамсыз кездер ай. Сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңдай, сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңдай. Ойналмақшы жарымның қара көзінен, сен де менің жоғалтқан бала кезімен. Кластасым құрдасым қалсын қайғы, тағдыр бізге тосқауыл бола алмайды. Қайран жастық ай, қайт оралмас қамсыз кездер ай. Сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңді ай, сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңді ай. Қамсыз кездер ай, сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңді ай, сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңді ай. Бай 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 қайран жастық ай, қайт оралмас қамсыз кездер ай. Сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңді ай, сағындым ғой жаным ау сенің жүзіңді ай.